yükselirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan, kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla, sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar, sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan, kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Merhaba pıyalasın, odasın, korasın. Şunda pıyalasın, veresin, odasın. Kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz. Nurumu yolu, kulda kul, kulda kul, kulda kulda pıyala. Merhaba pıyalasın, odasın, korasın. Şunda pıyalasın, veresin, odasın. Kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz. Nurumu yolu, kulda kul, kulda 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 pıyala. Kuz, kulda kul, kulda kul, kulda kul, kulda kuzde kuzda kuzde yalasın, otursun, orasın, şunda pıyalasın, veresin, otasın. Kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz, kulda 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 pıyalasın, otasın. Давай, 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 жігтяр. Посломс керек. Что там? Сағынбадық па стримда? Ебать, мен ұйықтап қалыппын жігіттер. Қазір бастап жібереміз. В общем, до утра болса до утра. Қазір ашады.
deniz delirdi. Kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini. Bir ses. Tik tak tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim Давай, kettik Jiggy. Baslayık beni. benim günüm. Atak призовой болуы постоянно her daimde sizlerge байланыста. Edeceğim zorla. Sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar? Sonunu getiriyor kapılar. Kapalılar. Tik tak tik tak. Kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Bugün benim günüm. Ay benim bugün. Bugün benim günüm. Merhaba pıyalasın, odasın, qorasın, shunda hep pıyalasın, beresin, odasın. Kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz, nurunu yolu, kulda kul, kulda kul, kulda kulda pıyala. Merhaba pıyalasın, odasın, qorasın, shunda hep pıyalasın, beresin, odasın. Kuzde kuz, kuzde kuz, kuzde kuz, nurunu yolu, kulda kul, kulda kul, kulda kulda pıyala.
Так, дайынбыз ба жігіттер? Так, жігіттер, кеттік пе? Атак, дайын. Біз дайын. Давай. Мұрат, неше десең? Тая жейсің. Досик. Досик. Так. Что там, Джига? Сигма. Одан өтіп қоймыз одан. Жігіттер, жаңалық салуым көп. Таза эмоциялар келген шоп жаққа. Жаңалық деп айтатын болсам. Мәселен, канал бүгін жаңалық салмадым ғой. Ал канал шоп жақта эмоцияларды сіздер АГ-ға сатып алсаңыздар болады. Тая бар, сабағым таяда. Тай бар, сабағым таяда. Ассалаумағалейкум. 110 сомға 720. Сау болшы болды. Кеттік жігіттер. Ал біздер бастауымыз керек. 29 лайкқа 20 лайкта старт басықса. Келістік па, жігіттер? Мен тайын. Біз тайын.
Экстра экшнлар дайын. Экстра экшн Little Spotter жейтір, короче. Кет. Кет. Жейтір актив болып чатты толтырып отыра берсеңіздер бар ғой, а так күндегідей призовой ойындар бастап кетеді аяқ астынан. Не сабақ дейді. Мына жерде біздің братышка отыр, араланыста. Соған айтатпын. Күйдіреді. Давайте, жігіттер. Жаңа сіздерге айтып берейін ба? Білмейтіндер бар ғой? Соларға. Қақта еді? Не болды? Другие, да? Деймін сөйтіп мияқты. Мұнда. Сіздер АГ-ға зататып алғысыр. Мынау бүгін шыққан шығар мынау. Мыналардың бар екенін кім білетін еді? Хабилайымды. Давайте, жеге, а так давайте басайық. Ватан, нема гәп? Не гәп, жігіттер? Ассалауму алейкум. Алейкум ассалам. Қош келдіңдер. Так. Мен даусым бар ма? Жақсы ма? Так, кеп тұр ғой даусым, ма? Не гәп, жігіттер? Жақсы болды ғой, бұл көп түсем мен. Кеттік, жігіттер. Жотам. Кім бар? Кім жоқ? Сіз барсыздар ма? Мен сіздерге сен оттым ғой. Бүгін де призы бола ма? Сіздер осындай чатта актив отырып, жазып, жарып, сондай отсаңыздар, приз неге болмайды? Біздер ялғанымыздан приз беріп жібереміз. Сіз болмасаңыз басқа айтыр, былай. Өзімізде қалады ғой приз, жігіттер. Там кетек қане бассақ. Алла. Болды бар болсаңыздар. Қане көрек. 36 тана. ID пароль YouTube'да болады, уже тасталды, жігіттер. Кіреміз YouTube'ға. Осылай алдамасам болмайды телеграмдаларды жеге. Сөйтіп телеграмдаларды алдамасам болмайды. Ассалауму алейкум, алейкум ассалам. Болады екен ғой. Побыкнеш. Таяйсың сен, тузик. Ассалауму алейкум. Посыла. Вот сэр, вот. 50 дана лайкты сразу матч ашып беремін, жігіттер. Кеттік. Жақсы басталады дегенім ғой, жігіттер, ешқандай мәжбүр емес лайк басу, просто жақсы өтеді. Түсіреміз. Адаммен лайклар басып чөтке отырсақ. 8. Тола машин қазір, жігіттер. Турнирда қайсы команда топ 1 алады деп ойлайсың? Топ 1 ма?
регистрациядан өтсін командадар, тағы сол команда өтпей қалса тағы келіспей жазады. Қайсы командалар өтеді регистрациядан, қашпайды. Мен регистрация тамамланса, мен айтуым мүмкін, мәселен, мынау топ-1 алады деп. Регистрациядан ешқайсы команда. Бізде ашқанда жоқпыз ғой регистрация, сол ғой. Бәрі қалайда бүгін 29-ы, 30-ы, 31-і, әммеде отырыс бар, басқасы бар дегенде. Бұлай ма? Бәрібір да. Қалайда бір командада 4 адам болса, екеуі ойнамай қалады, қалайда. Бір жақта кетіп қалады. Киімінде ЛГБТ-ның байрағы тұр ғой. Бұл ма ше? Сондай заттар көріп, просто бір тауар емес пе ол? Қатырсыздар. Күйдіресіздер. Киімге алмайтын болып қой. Болды ма? Мына киім жағады өзіме. Өлтірдіңдер ғой. Болды ма? Қырық төрттен алайық, жекжар. 50 болса кетейік, давайте. Жай болып жеді ма? Мә, саған да билет, короче. Кеттік, жекжар. 44 ана. Атақ бізді айыруға тайындыр. Жұрт бар қара. Киіміңде. Мен киіміме асылып алыңдар ғой сіздер. Не болды сонша? Так. Жеті. Жеті, 50 болса кетейін деп тұрмыз. Секундта. Нормально да 20 минут өтіп кеткен ғой. Чатты вообще қыздырып отырсаңыздар, призовый ойлап бастап кетеді деймін. Тоқтамаңдар. Бірге отырыңдар. Ал сіздерге, жігіттер, телеграм каналы бар, сол жақта жаңалықтың бәрі сол жақта. Білмейтіндер бар ма? Олайша ректенге шығып қалалар бар ма? Мұнда телеграм канал қосып қойыңдар. Сол жақта жаңалықтың бәрі. Кестік па? Мұнда 53 дана епа. Бәлкім 60 ұрастыр ма? 60 айқыластыр ма, жекжат? Бала бір түрлі ғой. 60 ұрастыр ма? 54 болды. Ой, 60 ұрай деп тұрсыз ғой. Яқ деп тұрсыздар ғой, бізде лайкты аударамыз деп тұрсыздар ғой, жекжат. 54. Ой, яқ, 50-ді басама, 60 қылсақ басай бер деп тұрсыздар ғой, жекжат. Қойып тұр деп. Елуіз 60 қыламын деп қоймайсыздар ма, жігіттер? 55 қыл жіберетін алар. Мен ойдем тұртпан ғой, сіздер ғой 60 қыламыз деп қоймай атқан. Жігіттер. Бероне сила, да? Арылпақ сила, жігіттер. Отылып басаң зат, Азик. Отылып басаң зат. Әмін зат жинастап қасымен ойнайым бірге бар. Не қоясың ортаға? Еще стримде запись болады. Сенің лицомнан и менің лицомнан. Короче, мен 50 лайк болды, басай жаппан, ал сіздер болса қоймайсыздар, лайк басып тыңбайсыздар ба? 56. 57. Басақ жеге, мына болмай кетті. Баса берейін ба? Жетеді жігіттер, жетеді лайк. Күйіп кетті.
Рахмет, братан. 58 болды ма? Сіздер 100 қыламын деп қоймайсыздар ғой, ә? Жігіттер. 100 лайк ұрамыз деп қоймайсыздар ғой. Қойын басым жегді. Жігіттер 100 лайк керек емес, я. YouTube біздерден көп ақша беріп жүріп, оны сала алмай отырамыз тағы. Жігіттер. Жігіттер, мен біраз айтып кетейін ал. Жігіттер. Ал, біздерде андай заттар болып жатыр, короче. Айта берейін ба? Базында бар ма? 60 дедім ғой. 59 елі. Хитрестер. Ва. Біреу жетпей жатыр, или өтіп кетсе мен басымды алайын деп тұрсыз ғой, жігіттер. Жігіттер, айта берейін ба? Бір зат болып тұр, короче. Андай жағдай болып тұр. Короче, лайк баспасаңыздар, не? Қызларыңыз тастап кеткен ал. Абайлаң. Телефон алмай кетіреді. Ол менен емес. Өзі сондай екен. Балалар айтып жатыр, короче. Практа кіреді, таза ойнайын дейді. Практан шықса телефон алмайды. О, неге екенін сен лайк баспаған екенсіздер, жігіттер. Каналға арзанмен кеткен екенсіздер, жасап тексеріп көрің. Комментария жазып еткенсіздер, жақсылап. Сол жақтан да қарамасаңыздар. Бәрі айып өзіңізден екен ғой, жігіттер, короче. Менде айып жоқ. Дым көп қой, братан, 5К көп қой. Короче, сондай жігіттер. Басқа балаларға айтың, болмайды екен. Не гәп, жігіттер, не гәп?
444 па 4440 болдық жігіттер. 4444 болмадық па? Аумин. Лайк баспаған, шүшпан. Ал жігіттер ID парктап жүрекпін. Әммеге 1-7 барсын деп атқалым ба? ID айта бермесін жарау. Аз айтам жігіттер. Жаңалықтың бірі мына жақта. Каналға абонент қойыңдар жігіттер. Давайте жеге 70 болайын, соны 80 қояйық. Мен ID жазылма дегенше. Тезірек кірсеңіздер, командаңызға тезірек жайғасыңыздар. Жетпіс болды. 70 лайк болды. Давайте 80. Қазір әмбесін жинастырып лобби ойнайым. Еба, чувствовали. Еба. Жігіттер, мен призовой қойғым кеп тұр. Приз аямай қойғым кеп тұр. Давайте лайкты қырамыз. Болмайтын ау. Кеш бастадық, жігіттер, жетіп алуымыз керек күндегі нәтижеге.
Бүгіндік айтасыз ба? Бүгіндік ашпаймын. Ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Что там пароль жібересің ба? Пароль бір ғой, братан. Жеке, в общем, не лайк баспайсыздар, отыра бересіздер, активтесіздер. Что там? Призывай, аспаннан құрдамырақ келіп қоймайды, жігіттер. Сіздердің бірлігіңізді көргісі келеді. Қосылмайды. Конечно, бірден 7-ге шекем оймай келген санды жазып қойып қойым. Жаңа жыл қателер ғой, анау ID пароль. Что там? Не дейді? Давайте дұрыс ID пароль жазып енді. Енді кірсеңіздер болады. Бескіға не қайт, әмезатты талапты жинастырып, сенімен ойнап қайтайын ба, бескі попқа үшін. Біздің балалар адушинаны да тастап беріп, бескі попқаны. Арқaya бала бер, братан. Болмайды. 46 дана. Елу алты болып кетті уже. 100 адам болады, біздер кете береміз. Мәмеге өмет! Сала, папа керек па? Братан, не посадың ба? Так. Пул емес жігіттер. Это слабый болсыздар.
Hammangiz o'zingizdan kelib bir dana lайкыңызды басып кетің, обязательно. Командаласаңызға айтың. Чё там, лайк бастың ба? Ебать, бәрі сенен батыр екен ғой деген жігіттер айтың бетіне. Сен лайк баспадың, сен қолданбадың, коммент жаздың ба? Коммент жаз. Подписчик басып қойдың ба? Басып қойдың. Соларды айтпасаңыздар, бәріңіз бір-біріне тергемесеңіздер, ешқандай призовой фондсыз. Фонд деген зат суммалы ойындарды ешқандай күтпесеңіздер де болады. Себебі аспаннан түспейді бұның барлығы. Сіздердің бірлігіңізді көрсе, сіздердің біріңізге де поддержкаңызды көрсе, одан кейін призовой қойылады. Біздердің ағаларымыз бар, өзі қолдап отыратын жігіттер. Құрдан кеп қалыватқан жоқ есі жігіттер. Кеше жардыңлар, аямай сумма шықты жігіттер. А так бүгін слабейсіздер, ешқандай сумма жоқ. Сол. Тоқтамау керек бұған жігіттер. Призовой жоқ екен ғой деп кетіп қалу, ол зат қате. Кеттік жігіттер. Кеше қойылған жоқ па? Каждый матчқа 1000 рубль, это 130 сом деген ау. Қара, жұмыс істепті тауып отқан жоқсыздар ғой жігіттер, тура ма? Еще каждый матчқа қойылды, әр матчқа. Давайте тағы да сіздер актив отырың. Тағы бізден аяға шыға береді. Обязательно стрим таусылғаннан кейін де жігіттер коммент жазуды ұмытпа. Комменттер білген затыңызды жазыңызшы, қалеген затыңызды. Ол да өсіреді. Әрқайсыңыздың орныңыз бар жігіттер. Так, уже 85 ойынша. О, маяққа ойынға кіргеніңіз керек шық, 100 ойыншылыңыз жігіттер. Бірде-бір керек шық. 10 ойыншы кіре қойсын, маяқта қолда болмаса пайда шық стримда. Тұра, 90 жылғымға атөт бер. Шықпаш бер. Гоу! 97. Кузик. Так.
Ал мына жерде жігіттер ең қызық жер осы жер кайф береді жігіттер. Davlat yaxshi объяснисіз ал еш бірақ лишний әңгіме болсын аз қайсыр Эверест болмайды мына күні Зе кешеге бат болмайды да ол Зе ескерту ешкім шығармайды Давайте кеттік го жеге айраққа Өзбекстан көтігін қыс болғаны бір емес көтіңді айырайын ба қайсы далбойымыңды етпесем көтіңді айырамай жақсы ма ол кепті қайтып айтпа мен алдыма кеп так кеттік жега качество имба а не болып кетті мынау не болып кетті қандай качество мынау жеге кеттік бәршеге хайырлап паруға сілеп қаламыз кім тоба не алады және мен де айтуым мүмкін 99 ойыншы бір дана ойыншы кіре алмай қалған кеттік екен беліңді бол жеңді тұр мә тек екі дана пачекеге білмей қалып секіріп қойған ойыншарымыз біліп секірген шығар енді тек солар ғана айта жағым зонада ал қалғандар ешқайсысы зонада емес міне ғой да не болып кетті Так. Biz dunyoni qo'lga olamiz. Kеттік. Nomad. Mына жақта МКС. One way. Тағы да паченкиде орналаса алған. Ал мына жерде бір қанша ойыншамыз әзбесін даярлап DH, БКП, Space деген орнып деген ойыншымыз қашып парондады. Астрасызбек әстелі ойна. З командасы Бауыржан дейді. Давайте біз сол жерді алып беруге әрекет етеміз. Велосипед кетті.
қазір. Магазинге барып. Пойду керек. Ана пайт болып жатқан жерлерге үлгере алмайатпыз жігіттер айтуға. Жатам мына жерде пайт болып жатыр деп. То есть ағылар. То есть бекзат. Не год. О, мына жерде бекзат деген 12-201 ойыншысы. Жалғыз жолда. Алны жаптан бұл пашерс ойыншысы. 17-ші номер команда hamda 10-ші, мына жақта 13-ші. Вижн ойыншысы Туис, год. Мавершик. Бекзат бар екен, хабары жоқ бекзаттың. Салам алейкум, подкаст. Виктор тактикасы іс берді ағайлар. Год. Мавершик. Год. Был пащер свой Гайко. Замбас и так, лидеров. Очень чтобы эта команда, а мы зайдем очень ше. Это атлав. Очень ничем, да очень номер для командар. Тарслага. Азарде. Ай, міне, енді Мавершикке байланысты Вижн ойыншысы. 13-ші номерлі hamda лидер. Барлығы ұнақ, тек бірге бір шамасы. Мавершик. Тоскасын қойды ма не? Бекзат 10-ші номерлі команда. Бұл командасын дұрыс алады алма жерде. Бұлардың тоже командасы қайда? Шех Диас. Дербі бұл жақты жұғы. Тағы да қай жақтарды пайт болады бізде. Тексереміз барлығын. Қазекен. Мына жақта Аза. Йоно. Қазекен. Аза. Мына жақта здесь вот Вильсмо. Клаппер Клаппер. Макака. Міне. Ой, не көкесі. Мына жақта. Қызықлан деп отыр ғой. Қазекен. Лапка. Как магия. Как. Винсмак. 4-ші номерлі команда. Hamda бұлар 12-ші команда болып кетеді. Яғы баратына уақыт көрсетеді бізге. Қазекен. Басқа? Маза. Дауысы да естіліп тұрса екен, иә, бізге, иә. Вижн ойыншысы да кетті. Диас әрең жетіп барып өтірген ғой. 4-ші номерлі команда. Кетіп қалыпты ағайын. Секунд, яка? Хыза маза дейді. Ал тағы да. Номад тоға.
CG Old Boy. Eros. Des Avram Rasulbek Karabakh. Жеткізілді ма жерде бір қанша шыққасы болуы мүмкін. Des Avram. Plastik. Avram. 5-ші номерлі команда. Full track. Ал оның жақында. 8-ші номерлі команда. 99-дан. Бляк. Терминатор. Лапардайдар. Расулбек кіріп барды. Расатын рейд бағы. О, Расулбек! Жиырма номерлі команда, Расулбек, 5-ші номерлі. Уа! Молодец! Расулбек. Көмексіз жүріс болды Расулбектен. Бұндай әсерді спайды ойыншысы. Тағы да. Бәкен, Бәка, Арслан. Ауэ. Тағы да көреміз. Лоубек. Да, лоубек ротациясын көрсеңіз болады. Аяқ тұшқыны. Тағы да вип. Алды имя тәйкес. Сәйбепті. Тағы да. Уберем сумок. Лутбашер союзларда. Прайм капитал. CG. DWG. Мост елуде. Яшеді. Азал. Back. To the icon. Тағы да. The view. View. Қарай ойыншылар, бірігіп кетпеді ма? Ағарай. Салам алейкум болды ғой. Ерос. Ну, мат ойыншылар. Кән вайын смок, яны вұрат еспорт берді қосуда. Бұлыпа, шес құрат еспорт барлыға. Мета пауэрді шыққан ойыншыларға. Мистик бітті. Спес мафия. Мафия ғана қатты ба. Наза. Лак қарақал, бәк-лак. Так, лак. Казаки, Газа, Ион 2. Не решили команду. Так, да. Газа. Да, мафия. Мафиядан да слово ойлап күтіп аламыз. Казаки, Газа. Ой, граната. Как қалды? Казаки? Міне ғой енді қиын ғой мафия. Да. Мафия, ой! Азануак! Мафия жалғыз. Мафия кетті.
Yandadan. Қай жерде ойлап жатқан болсаңыздар. Biz жоғарыға ұшып кеттік қой, бұларды алып береміз. Нори тут на туз. Туза, кәс. Жігер качество и стрим қалай өтіп отыр, жақсы ма? Алпақ деген ссылать бол жігер. Телефонға қосып қоямын. Бәрін қосып қоямын ба? Потом үшінші камера қосып ма? Көтер алмай қалар. Врача, команда. Слава богу. Gamma dinler dedi o. Daha izleyiciler. Uyku söylememediğimi söyle program o. Dem azat ve tozatın. Tır olsa kursun. Izleyiciler bana like basmayı, kapayan oyuncular. Mama шумса жерге ярым күн болып отырған осы. Вай. ДПС айтасың ба? Машинадан кеп ударын айтасың ба? О, бірге. Дуракашка. Kafaya koy, yukladı koy. Öyle adamda koymaydı bunlar. Казакен, бұл прошерса жалғыз болған бойынша. Adam yemek var. Ne olacak diye bak. Sonra sırtında da жүрсе de жүрі. Kırılıp. Olacak. Малый Арслан. Ondan sonra da команда кіріп үлгереді ме екен? Содан Бек, Азатбек, да? Сурат помощыңыз ба? Айкан, Әшеті, Смакси. Команда всем бойынша. Жігіттер призовый емес қазір. Тестері. Неге олай боласың? Түсінбеймін.
Арслан, зәуін шығарса. Үріп тұрған жоқ па? Мына жақта тоже Луза. Луза ма, Лиза ма? Лиза. Ясно, с фемили. Арслан тоже. О, Арслан қара жетер. Бір өзі. Ойнашты. Эверест. Аза. Юнда. Лиза. Тут бойынша. Газ. Айбек. Азекен, Аза и тағы да жетінші номерден. Ол бой! Не, даже четкий вот цветет, четкий. Лиза, Эверест. Лиза. Ойнашты. Лиза. Қазеке. Бұл башер ойыншыларда ойында. Бұл қазақстанлы ойыншылар. Аза. Йонда. Қазеке. Және 12 номерлі команда. Олар поднял ладно. 3 номерлі предатор. Мне надо попадаем шара. Кончай. Кончай. 45. Бұлар ойында ешқандай қарсыласынан атылары шықпайды. Тек қана дәует еткен уақыттан минус, ол уақытта ғана шығады. Ал оған шеген қарсыласының кім екенін біле алмайды бұлар. Сол үшін әрқандай қарсылас бәрі бірдей. Зонада, анық зонада тек бірінші номерлі команда екен. Сырттағы қойған екен, ол үшін олай емес. 5-ші номерлі командаға. Йонда алды қызыкен. Екі дуа команда қалды, әмде бір трио. Олар және жақсы ойнап отырды. Толхен, Азизбек, Роза. Күші бұндай жағдайда килда емес, олар сатында бүгін жақсы емес па жетер. Мә, Қазекең, Азиз. Мо. Предатор. Екіге үшімісі. Рак, сенчар. Кетті. Өлекім болды. Айонда Аза Қазеке. Яғни бұл жерде жамы 18 кел. Топ 1. Бұл башер соңшында топ 1 көрді. Зі Эверест, Капитан. Ба Эмерекс Курсат. Жамы 7 кел топ 2. Айка, Тәшеті, Азатбек. Есть уже день ұқсайды. Өксе. Шым 7 кел топ 3. Family Red Predator команда топ 4-те. Лизаның 1 кило сатная болған. Девил
Dragon. Seka. Айбек. 0 kill. Топ 5. Топ 6'da da 1 kill. Şimdi kill жоқ та. Альбека. Арслан. 4 топ 7. Складис Ошара. 6 топ 8. Ловбек. Не тұрайын. Эквадор. Кардинал. Жем. 7 топ 9. Сквил. Пресс. Соло. Тиары. 4 топ 1. Газ. Пак. Бай. Морик. 4 топ 10 бар. Black Street. 0 kill. Tekrar oyuncular natija ko'ryapsizlar. Akşam kill жоқ, nomad. 14-5 o'rnada. Fusion 17. Başarısın тоже топ 20 ko'ryapmiz. Топ 20 бар. Z топ 22. TK, KF топ 23, Nokosfemi топ 24. Повесе, так. 201 oyuncu yapabiliyoruz. Al bu bizde. Bu başarısı 18 kilometre top var. Azat iyi bir yıl olacak. Bu eka yeni sonuçta azat iyi bir yılda команда үшін топ бірде ұсынды. Ричар, короче, бізде призовый елі қойылып отқан жоқ. Там елі жетпей отыр па. Олар төменірек болып отыр па. Кеттік па жігіттер. Қандай карта? Мейрамар картасы аңайлар. Кеттік жігіттер, бір 10 лайк ұрып тұрайық. Ал мен сіздерге кейін картаны ашып тұрамын. Таздан кегелі лайк, подписка, коммент жазып қолдап отырайық, иә? Барлық ссыла жігіттер. Го. А так, кейінгі матчқа кете берейік. Жөнмен. Ярангел? Давай. Ярангел емес, Мирамар жігіттер, Мирамар. Қайдағы? Левиттестер тағы, Давайте жігіттер, классы жоқ бала уже ашып. Давайте исправлеңдер. Лайк, коммент баспасында. Сіздермен Мирамар картасы болады қазір. Пин көтерілу есеп қалмағанда, енді пин көтерілу сіздер көпшіліксіздер сол үшін ғой. Давайте кеттік. Нормально? Жібер, давай, кеттік жігіттер. Бер атайын. Так.
120 лайкта сап берем жігітшер. 120 лайкта. Так бәрі тайын. Жігітше кеттік. 120 лайкта айди проводим. Мирамар картасы. Давай. Жиге. Deniz delirdi, kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Lobby açtır koy bunda. Günü kaçırıyorsun. Ha like жигітшер жоқ. Korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. Domine edeceğim zorla, sürünerek bana tısla. Hızını mı kesiyor rüzgar, sonuna getiriyor kapılar, kapalılar. Tik tak tik tak, kalk kızım uyuyorsun. Tik tak tik tak, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay Reklam almayayım жігітшер. benim bugün. Bak çok. Бір 15 бол жігітшер. Бір 20 болмаса мен в общем баспаймын жігітшер. Білесіздер ғой, қасқырдан жаман мінез. Тастамаймын. Тастамаймын жігітшер. 115 па, 120 лайк болмаса тастамаймын. В общем, баспайсыздар ғой. Маған кірмесеңіздер де қызық емес жігітшер. Расы. Ол төмен болса, тек те ойнағанның пайдасы да жоқ. Құр кеткен уақытымыз
Рас қой жігіттер. Ассалаумалейкум, ағайын туысқалар, сырымге Алмерді Каракалпакс. Ебать нахуй! Еба! Устала кет. Не болып кетті? Устала, ассалаумалейкум аға. Устала, ассалаумалейкум деп келді ғой мұнда ағамыз. Чё там, баспайсыздар ма лайкты, еба? Жігіттер. Ассалаумалейкум ағайын туысқалар, стримге алмайды. Го, Каракалпакс сыйла, жігіттер. Давайте, чат! Сонда лайк үшін ба? Сіздерге призовой керек па? Басқасы керек па, жігіттер? Не болып кетті? Қалай қоламайсыздар? Лайк үшін ба? Сіздер не үшін ойнаватсыздар, жігіттер? Давайте сіздерге сұрау берем. 120 лайк славе. Призовой формен 120 лайк. Мәселен, мен сіздерге сұрау берем. Не үшін ойнайсыздар өзіңіз? Өзіңіз нәтиже көрсеткіңіз келе ма? И өзіміздің мәселен стрим болсын, стрим менікі емес жігіттер, сіздердікі стрим. Мен де сіздердікі жақсы алып бергім келеді. Бірақ қолдың ұшында тұрған лайкты басуға не қиналасыздар? Бесплатный зат емес па? И соның арқасында қолау бар ғой, қолау тайын тұрды. Несіне қиналасыздар? Несіне қиналасыздар? Давайте сделай 150 лайк, а так менен РП. Давайте ояның. Қайда 120-да да бастырмайм, 150-де бастырмайм жігіттер. Командай ойын, міне ғой командай ойын. Енді командай ойын болғанда қоламайсыздар ма өзіңізді? Қоламасаңыздар, анерде ойнағаныңыз неше 32 класс па, 52 класс па, төкте пайдасы жоқ. Өзіңізді қоламай арқасыңызбен ерегісіп отыра берсеңіздер. Битте болсын, зор болсын дейді ғой жігіттер, сондай короче. Кто тұрмыз? Қалай көт сыйлат, жатам, салам алейкум. Жігіттер, менен алдын поддержка болған, менен кейін де поддержка болады. Давайте жігіттер дейді. Оны Русланаңыз поддержка қыламан тұпты. Призывай, жырамес деп тұпты. А так сіздерден қолау керек болып тұр. Өзіңізге кетіп тұрған қолау ғой жігіттер, өзіңіз үшін ғой. Тайкын басып алдым, милет үшін басысыз ма? Жоқ, сарт, блядь. Кетшен яқа. Сен лайк сұрадың ба мен? Өзім балаларымды сұрадым ғой. Давайте, жеге, онда мен матч бассам, я? Екінші матч, Мирамар, 304-86. Призовға жете алмайсыздар. А так біз челлендж қойыватпыз. Басқасын қойыватпыз. А так сіздер қолыңызға келетін зат қой. Баспақ адам қамайшы, басқа адам көп қойып просто так ебі. Мәселен де, жігіттер. Мәселен мен мынандайды ойламаң. В общем, көромашылық болмасын. Если призовы қазірде болмайды, азырғы матчта. Бірақ кейінгілерде болады құдай қаласа. Мәселен ондай. Ал сіздер іштарлық болмаң. Мәселен кеше каждый матчқа Моревелден кеткен болса, 5 матчта ойнаған болса, мәселен жігіттер, бұл салаңыз арқасында қалған. Ал ол кезде көрдіңдер ме? Бір адам қайта-қайта ұтқанын көрдіңдер ме? Жігіттер, и одан алдыңғы матчтарда, одан алдыңғы күндерде қанша призовый қойылып отырыпты. Бір күнде бір адамның 2 рет алған көрдіңдер ме соққа дейін? Барлығы, в общем, конкуренция күшті. Әрекет еткен отырыпты. Формасын ұслап қалған отырыпты бұғаны. Барлығын сол стримде қарап, өйтіп.
тиыннен шекем тапсырдық қой. Лекция оқуға шаршап кеттім жігіттер. Давайте мен ID пароль беремін. Кірген адам кіреді, кірмеген адам кірмей. Міндет үшін кірмей жігіттер. Тақта сөйлей беремін. Который білмеймін маған. Тағы да айтайын, бір шықмалай, просто так айттым. Ал призовой болу үшін мен одан көбірегін сұраймын. И призовой қайда деп келмеңдер одан кейін. И 10 мың сом, 20 мың сом мен алдап отырған жоқ қой жігіттер сіздерді. Ол ақшаларда бір күннің адамның біреуін табысы ғой. Қалай деп, кім адам жұмыс істесе де. Ал сіздер оны ойнап табасыздар. Ойнап, өзіңізді жақсы көре ойнаңыздар. Ондай расы жігіттер қатты тимесін. Қатты тимей, тиесін қайта. Порт болмаң, короче, андай ID пароль тасып жүрмеңсіз біреудің. Өзіңіздің ID пароліңізді алып, болды сіздің ол жерден. Керек адам өзі кіреді. Призовой емес, неге призовой болады? Қатырады екен. Сіздер де қызықсыздар, Еба. Күйліртпіш. Не деп призовой болады? Айтқан затты баспайсыздар. Призовой емес. Призовой кірмек қойсаңыз бұда болады. Призовой үшін кіретіні болса, жүда жақсы кірмен берекет тап. Жоғып келдің, қаяқтан кейін болсаңыз сол жаққа. Призовой үшін кіретілер. Көйлім баяғыдай. 10 адам кірсем, әзет 10 адаммен стрим болғам жақсы. Өзім қолайтын балаларым бар жігіттер, жетеді олар. Кеттік. Әзет праг ойнайтын. Еще призы қойылған кезде де солар алған жақсы маған десе.
Assalomu alaykum. Hoş kelibsiz. 73 tane oyuncu. Ağıp mына жаққа ойыншылар кіре бергендіктен түк пайдасы жоқ. Жігіттер, сонша мына жаққа ағып кіре бергендіктен пайдасы жоқ. Стримге кіріп лайк басып алсаңыздар, бірде-бір призовый қойылмайды ұлыма. Пайдасы жоқ ой толғаныңыздың. Рахмет. Орбит, рахмет. Басқышыға атың. Кеттік жігер ойын көрсек. Ссыла жігер. Айди проверим бе? Так. Сексен тоғыз бот жігер басақ қане. Призой болсын ба, давай лайк. 300 лайк қыламыз. Каждый матчқа 1000 рубльден кетті. Го ағайын. Туысқалар. Шақырың. Мә.
братан, телеграмға айтамын онда. Как жігіттер, енді көргендер бар, көрмегендер бар, ал телеграмдағылар ойынға кіріп отқан болсаңыздар, стримға обязательно кіріп лайк басып өтің. Қазір 128 дана лайк тұрды. Ал 300 лайктан өткеннен кейін ғана каждый матчқа 1000 рубльден ойын кетеді жігіттер. Ал сіздердің өзіңіздің қолыңызда, әрқайсыңыздың. Давайте клан лидерлері командаларыңызға айтасыздар. Капитан тасырып ма, онда сіздер капитан емессіздер. Давайте жеке стримге өтеміз, қолаймыз бары Қарақалпақстан ойыншылары. Өзіңіздің несібеңізді алып кетің, болды жігіттер. 300 дана лайк, изи ғой, күнде ұрып жүрген лайкыңыз ғой. Просто өзіңіз қолыңыздан, өзіңіз қолап алсын деймін да. 1000 рубль, жігіттер, сонда бір өзім сонда болды тема. Давайте басамыз, каждый матчқа қойылады. Если 300 лайктан өте алсаңыздар, ағамның айтқан кәптің жетістім жігіттер, телеграм үшін. Гоу! 100 болды. Кейінгі матчқа жігіттер ал таярлана бересіздер.本日行われる PMCL は Ya матч басталды. Кеттік қане. Бірінші орынға, язырға еш орынға ештеңе берілмейді. Атак барлығы өзіңіз тоқы болса жігіттер. Құрдағыра кеп қымайды барлығы да. Ал, Lan не делать? Господи, Так. Нормально. Тоже немец команда. Сам должен еще. Болды. Кет. Қыздырамыз. Әмме самолет сақырып атып. Мә! Зонаны қай жаққа беріп тұрды, көріп тұрсыздар ма? Не ба. Әмме зонына қарай ұмтылады ма? Көрек қане. Мынандай бас жаққа ұшып бара тұрды, не? Зонаны бірден бас былай жаққа ұшып бара тұрса, зонаны басы жаққа беріп жіберсе, ми деген тоқтап қалады ғой, тура ма? Істемей, еба зонаны мына жаққа берді ғой деп. Ешқайсысы зонада емес. Пекадо да, андай атыс көп болған, андай бір-бірін
Ломлардың арасында тұрып атады жаппайды. Қай жерде файт болып отқанын итак та барып тұрып та алып беруге үлгермейсіз ғой. Урма. Алла жақта 8. Серьезно, басылып кетті ма ПК-да? Жоқ, ПК-да басылып деген мен аспанымызды бекетіп сенбеймін. Алып бере алмаймын, мен үлгермеймін ПК-да. Мен бұл пошкесі бар. Аха, тағы да. Sub-Zero, Black Lister, Creeper. Тағы да 8-ші, 12-ші номерлі командалар. Айка. Тағы да. О, жеге. Лайк басу. Баспау. Сіздердің каждый лайкыңыз ақша болып тұрға жер. И өзіңізге кеп тұр ғой, маған емес қой жер. Сіздерді қолдап атыр ғой ағамыз. Басу керек емес па ондай кезде? Қолдан берме. Мына жерде 3 команда. Ең қызығы. Аяқ қол істеме алды деп. Кім? Злой. Минус уже. Келдірді ойынша. Жақсы. Аза. Майко. Қызыке. Көз көрмей ма сондай? Қалар отырсыңдар. Мына жақта ойыншы бар екен да? 16-ші номерлі команда лоббиға жіберді. 12-ші номерлі команда бұл пошер соңыштар тарапынан. Ал бұл жақта Black Lister, Sub-Zero. Бұл да тоже ойыншылар ішінде. Бұл пошер соңыштар бар. Sub-Zero қана қалды. Чит керек болды. Не читті? Айко, жақсы. Тағы да балын көреміз. Бұл пошер соңшында азы да 5 кеп қазір екен. Аза, жақсылықта қалдысын ба сен? Ал, мына жақта есі мон тәтімі бар. Тоқшы. Мен кастолы оқыз фәмілі. Давайте. Қапталдағы экрандағы адам ойнап жатыр ғой, қолын аяғы көрініп тұр, бүйтіп аяқларына стойка істеймін. Ана айтасың адамға, сабалайсың, одан кейін көрінеді. Так, yes, деді. Кел. Қайта. Ғымда ғой, спид от. Тағы да бірнеше көңішір бар. Томи кетті. Спид от. Не, кішкене камерада көрсетіп болады. Спид от. Бұл барықтан кезістің ойынша. Амде, темқар екен ойыншысақ. Кер, Руслан. Катана, Мұратбая. Бұл же.
Соққы алмады. Руслан. Моменті бітті. Қашты. Якси. Спидолт. Командасының ішінде ең ақырғы ойыншы ұқсайды. Ол бір кетті. Топ 19 нәтиже. Зонада жігіттер. Аптека деген зат жоқ. Бинт ем 17-ші номерлі команда қазір. Қоштасуға мәжбүр болды. Екіде командалы салып кетсе. Яшік жағына келді. Тағы да ойын көреміз. Жалан дейді. X77. Тағы да каракалпак. Зона сыртында қалғанды ойыншармыз. Да, уже минус, да? Майкл, чисто. Али. Валик. Слайшер. Али. Скилл Макс. Ойнақ! Реально. И так, да. Каракалпак. Маура. Коричневая команда. Слайчер. Даже чер. Дауыс кішкентай кәмелі шығады, сияқты болса. Музыка үшін тағы да картаны қараймыз. Зонаны қарап жар. Балалардан қиналып жатыр ғой. Тағы да. Слайшер. Вот şimdi жігіттер бардак. Адам деген жан жақта ғой. Оны аяқ жүргенде көріп аяғына қалған киім жүрген. Давайте, жігіттер, 25 адам қарап отырсыздар ғой. Ал кейінгі ойында, в общем, призовой болу үшін бірігуіміз керек. И әмі лайк басып, қолап, қамеміз бір жағадан бас шығарып, басыңыз сұрылмаң, е? 138 анатон 300 лайкқа жеткізіп тастасаңыздар, ұстадаңыздан каждый матч үшін жігіттер. Сонда сіздер қолап отыратын ұстадаңыз бар. Каждый матч үшін 1000 рубльден беріп отырады сіздерге. Ұтастар аластар бұған. Жасик. Айбек. Жасик марка. Регион 90. Бай. Тағы да. Топ 5-ші. Яғни 5-ші номерлі команда. Ұлқым бірде секілемді. Тағы да. Зонада ешкім жоқ. Оны да көре алмады ғой, бизнес бар. Зона кіріп көп көрді ғой. Қызық жағдай болайын тіпті, если зона кіре алмай қалса ойыншармыз, зона сыртында өліп кетейін тіпті барлығы.
Onu аяусыз болып тұр ғой. Так, караколпак. Давайте. Так. Караколпак. Мора. Султан. Султан, солай кетіп бара жатырмын. Ақсысын шығарсек. Обычайша. Караколпак бұлақ. Жақсы. Айналасында ешкім қалмады. Мора қожа файтқа кіріспейді. Султан кетіп қалды. Снарядом слайсер. Проспект, значит, караколпак. Да. Блин, еще надо. Қызық болайын бұға. Жігіттер мұнда біркелі қарсылас болып тұрған жерде Азан мен Fire Slasher, жанында ешкім жоқ. Гранатаға түсу мүмкін еді жігіттер. Стена құтқарды Азаны, Fire Slasher. Көреміз, кім күшті. Даже мен айта алмаймын. Екеуінде ойынын білсем де айта алмаймын даже қайсысы топ осы файтта жеңіске ерсетін. Біреу молд, біреу қолғалды. Слэшер файтты созу өзіңе жаман. Ал. Оны командаласы келді себебі. Бүгін Торик. Слэшер. Ага, ойнал что-то. 4 килл. X77 он шар. Салам алейкум, деп сәлем айтып келді. Аза. Ой, кетті Аза. Енді Азаның командаласы Айко. Сел енді Айко. Кетті. X 77 жігіттер өзбеке бар. Обидов, Жалалата, YouTube Беко. 6 килл. Да. Минус спорт, МПС. Жасик, Марко, Мафия, Капитан. 7 килл. Туляка. Махмудов. Жасик. Это.
Мафия. Иди байт. Алты команда 11 ойыншы командаға. Бэко. Ол жерде 3 команда ортаға. Бэко 277 ойыншысы. Қорқып тұрған жоқ, ба. Бэко 277. Аха. Еба. Жақсы ашып кет алды, 277. Аха, жақсы. Сонда, мына 277-тен тысқары қалған команда, 3 команда солы болып тұр ғой, Сұлтан, біреуі Махмудов. Ал тағы да Маура. Еба, Өзбекстан тобайын алып кетейін бір жарқ. Өзбекстанның ойыншылары 277 деген. Жүре беріңдер, жүре берің. Өзбекстанның ойыншыларына көт тұрсақ. Сіздерге сөзім жоқ. Мен де турик болмайды. Еба. Ізіне қуып жүріп атайын деп тұр ғой бұлар. 3 сола. Ошым 277. Өзбекстан ойыншылары. Маура, Сұлтан. Екеуі қалды. Өзбек ойыншылар топ. Қоя қалың жігіттер, уақшым. Ойын жағынан да славей болып кеттіңдер. Сұлтаннан үміт бар ма? Қиынау, қиынау. 3-ке 1. Там. Отыра бересіз ба? Өзбектерге топ беріп. Сковородка еще, Жігер, ойын емес, басқасына ойнаймыз дейсіз. Я қоллауыңыз жоқ, я ойыныңыз жоқ, жігер. Қоя қойыңыз, жігер, енді өте көрме. Өзбектерден
Сковородкада жеп жүрсіздер еще. Ойыным бар демей ақ қойыңызшы содан кейін жігіттер. Ұят қылып жібердіңдер ғой. Топтан бересіз, сковородкадан бересіз. Неге дүп кетеді ғой мынау? Он бір килл. Еще 11 килл беріп отырсыздар және өзбекке. Не мынау жігіттер? Мақтанайын ба? Неғылайын? Тыдан туригіңді көтіңе тағалман қазір, ненім шығармай тұрсақ. Шыма? Екі жеті, Абида, Жалалата, Бекова деген бойынша топ болып тұр ғой, сонда, 11 килмен. Қойшы, қойшы. Бірінші болып сковородка жейтін шығарсыздар. Автомат болса екен. Шанс беріп тұр ғой, еба, сол жерде де ала алмай тұрсыз ғой. Пара беріп, сковородкамен барып жүр ғой, жігіттер. Мына сонша килл қылған мына результат. КПК мына жақта бір Өзбекстан командасы кеп топ ойнай алып тұрса, еще сковородка өтіп тұрса, сіздер мына киллдеріңіз КПК жігіттер. Аз приз қойсақ, тоже солар алып кетеді. Қараңшы еш болай. Еба, біреуіңіз ұстап қаламадыңыз ба? Біреуіңіз. Қақты айыраман дейтін едіңіз, жігіттер. Ұят қой мынау. Праг ойнап, басқасы ойнап, турик қылайық. Какой-то прагтың өзінде ебать. Өзбектерге берді. Қандай команда болғанда не, сіздер не, ботсыздар ма, подарксыздар ма сіздер? Неше өстесіздер? Олар бір команда, сіздер 25 команда. Не істеп жүрсіз сонда? Приз соққа дейін алып кеткенде тоже. Даже призді алып қалмадыңыз сіздер соққа дейін. Өйтіп айтпақ та қойын. Даже приз қойсақ тоже беріп жібересіз қазір. Уже тоқты беріп тұрсыз ғой, еба, турик ойнап жүрген команда ғой деп. Мастерім мен Өзбекстан туриклерін стрим қылдым. Мына команданы көрмедім мен, жігіттер. Мына команданы бірде-бір турикті көрген адам емеспін, жігіттер. Осым. Хотя атында стрим қылмасам да тоже спискаларын көріп шығамын басқа туриклердің де. Еба. Миға қан құйып кетті ғой, жігіттер, мынау не зат мынау. Отан қышы жоқ қой шайқа, ненің жағында. Өзбек топ. Адес. Біздерде чумо, біздерде про игроклар бұндай праққа кірмейді дейсің ба? Ойлан. Мен өзбекский туриктердің финалына даже стрим қылуға отказ беремін. Именно сіздердің ойланысты стрим қылу үшін. Өзбекстан туриктері именно осындай качествода стрим қылу арман өзбектер үшін. Түсініп жатсың ба? Не аузына келген бысылдай берме, ебать.
Қанша сума берсе де жігіттер, өзбекский туриктерге отказ беріп отырмын. Конкретный списокты, чатты да көрсетейін ба телеграмда? Сөгінбей қойың, өзбектеріме сөгіп отқан жоқпын. Дұрыс так, ебать. Шеттен келіп жатқан өзбектерге топ беріп жатырмын, мен соған күйіп кетіп отырмын. Бір ғана команда келді, смело, изи, топты алды, ізіңізден қу жүріп атып жүр. Еще сковородканы беріп жүр, сковородкамен ұрып жүр маңайыңызға. Тек потом айраймат, Vision Sport. Өйтіп маған асылмақ қойын, үйіңізге дейін барам. Тауып алып. В общем, мынау, болмайды жігіттер. Қазір специальный тағы 277 кіреді, тағы да топ ойнай алып кетеді, и не істейсіздер. Өзбек ссылка, міне чат сіздердікі. Жаңа команда шығар бұлар, потом. И тағы да жігіттер, әзірде қарап отырсыздар бәріңіз, тур ма? Ешқандай көреалмаушылық қылмаң. Бәріңіз де өзіңіздің қарпақтың баласыздар. Біріңізге болмаса біріңізге болады, тур ма? Давайте, хаммеңіз бірігің осы жерде. И потом сіздерге айтамын, мынерде қолдап жатқан ағаларыңыз бар. И тағы да айтайын, мына жерде 152 лайк па? Әрқайсыңызға 3 лайк, 4 лайк, тағы да біріңізге тағы да достарыңыз бар, біріңізге сенің каналыңыз бар, таныстарыңыз бар. Давайте жіберің. И потом 300 лайк қылың осы стримда. И тағы да өзіңіздің дәрежеңізді көтеріп аласыз. Дух аласыздар. И потом кейінгі матчқа 1000 рубль, 130 сом. Каждый матчқа қойылады. Бір мәрте от деп 300 лайк ұрың жігіттер. Қазірде 152 ма 300 лайкты ұрып жіберің қазір. И потом сіздерге каждый матчқа 1000 рубльден қойып береді. Ағамыздың сөзі сөз. Если ұра алмай қалса, мен ұрып беремін сіздерге. Каждый жігіттер, каждый матчқа 1000 рубльден. Давайте, кеше емес. Кеше 2,5, 3 кешеге ойнадық қой. Бәрі өзіңіздің қолыңызда. 155 па? Барлығыңыз осы жерде тұрың и жиналың. И сразу матчты ашып жіберем. И болды, призовой тайын. И сразу стримді сөйлетіп, сіздермен танысып, суммаңызды сразу тастап берем жігіттер картаңызға. Давайте басың жиналың. 156 лайк, 300 лайкты ұрың, суммалы приз қоямыз. Если осы жерде өзбек алып кетсе, мен қайдам. Го, 159, изи, барлығыңыздың қолыңыздан келеді. Давайте чатты жарың, Қарақалпақ ссыла, Қарақалпақстан кеттік. Го! Если сразу матч басасақ, ұлымай жиналмайсыздар. Тағы да өзбектерге топ беріп отыра бересіздер. Осы жерде бірігіп, давайте кім азанерді топ айдай аламын деп отқан, бұл башерс айырамын деп отыр. И тағы да ДС деп отыр. И тағы да кім? Kings Power деп отыр. Кунграк eSport біздер айырамыз деп кеп тұр. Көрем сразу ойында. Сіздер именно призовой ойыныз алыңыз кеп тұр ма? Призовой именно дальше өзіңіздің құныңызды көтеріңіз кеп тұр ма? Бірден лайк шешпеп тұр барлығыңызды жігіттер. Стримді тарқатамыз, жібереміз и 300 лайктан кейін каждый матч, неше матч ойнауға үлгереміз. Тез уақытты қысқартып, сөзді қысқа қыламыз жігіттер. Көп сөз боксы. Давайте 300 лайкты ұрамыз, 1000 лайктан беріп отырамыз каждый матчқа. Кеттік. Хаммеңіз жазың чатқа. И тағы да басқа да ағайларымызға жетіп барады. Хаммеңіздің де орныңыз бар. Мә, видео да қосылып отыр, тағы да көрек. Істеніп отқан топовый ойыншылар бар еді жаңа ғана жерде. Өзіңіз шауып жүрсіз. Сезам білмеймін, қайда жүрген. Давайте лайк көтере аламыз ба? Приз қоямыз ба? Приз
Давайте кешегідей каждый матч 5 матчтан ойнадық қой, 5 матч смело үлгердік қой ойнап. И каждый матчқа 1000 рубльден тастап берген жоқпыз ба? И соққа дейін де тастап бергенбіз, ол біріншісі емес жігіттер. Талай бергенбіз. Yo 165. Жүз алпыс жеті. Давайте жігіттер, асти жиналады барлығы. Тез басып тастайық қане, әммеміз. Давайте 167 көтерек 170 болды. Давайте 180-ге оптик қане. Майдалап барамыз қане. Бірінші 180-ге барамыз, кеттік. Составсыз кірсік болады, неге болмайды екен жігіттер. Одан кейін қызық емес, одан кейін сізден лайк сұрамаймыз. 300 лайкқа оп деп бір барып алыпсыз, бір жарып, бір айырып жігіттер. Осы жерде тұрың барлығыңыз, осы жерде шақырың достарыңыз, ағайларыңыз. И давайте мына жаққа поддержка керек болып деп шақырың. И каждый матчқа одан кейін сіздерге тайын тұрыпты. Каждый дегені әрбір матчқа жігіттер. Орысша түсінбейтіндер бар ғой. Давайте кетек матчқа. Көреміз қазір, өзбектердің ойыншыларын айырыласыр ма? Что там? Басылмаймын, братан. I have a great weekend. Will not be found on the someone let them like, please. Не Ватсон? Не затязывай. Түсінбей қалдым ғой. Чо там деп тұрған мына жақта, чо там деп, 277 Өзбекстан. Специально, чо там біздер өзбекпіз, мұнда келдік деп, сковородканы жіберіп қалды ғой деп. Құра айырған не керек бар жігіттер? Өзіңіз қолдамайсыздар. Бірде біреуіңізде аватаркаңызда Қалпақстан байрағы жоқ. И бірде біреуіңізде мынандай Қалпақстан мысалы Руэнданың байрағы жоқ. Емнеде біреуі бар. Әр жерде бір екеу табылады. Қазақстан қойып жүрсіз, біреусі Ирак қойып жүрсіз. Өзіңіздің мемлекетіңізге поддержка керек. Қатырасыздар. Қойыңызшы позжаратып, ойында түскен кезде де Қарылпақстан, Қарылпақстан ойыншылар ғой деп, жүрек жаратын деп болсыншы. Міне, қай жақты көрсетіп деп отқан шығарсыздар. Міне, Қазақстан, басқа жақтар болып жатыр, Ирак болып жатыр, Индия, и тағы да Қазақстан, Россия болып жатыр. Қойыңызшы Қарылпақстан. Не істейін енді, бір-екеу болса не? Что там, жігіттер? Жазамыз чатқа. Приз керек па? Приз қоямыз ба? Кете береміз ба? Что там? Айырыстырмы Өзбекстанның ойыншыларын? И тағы да сүйреп келеді қазір. Жуап. Тағы да 2-3 командасын сүйреп келеді. Себебі ол бірінші мәрте болатқан жағдай емес. Алдынан бері кеткен ойыншыларымыз біледі. Қаншама Өзбекстан ойыншылары келіп айырып кеткен. И қазіргі дәрежесінде айырады деп ойлаған жоқ едім, бірақ. Сен, басым ба, шамаң жетпесе жоқ болу керек па?
Çok kesin ha? Давайте хотя 200 лайк қылайық жігіттер, 174 па? Мен ашып берейін. Уже надоел, епа. Мен өзім де көтере алмай қалдым. Даже 277 топ тіпті. Біртүрлі ғой жігіттер. 277 нес, атында тұрған ештеңе жоқ. Өзбекстан, оңшара. Қазақстанның прагына кеп топ айналып кетті. Алдында да фильмда кеп топ айналып кеткен жоқ па? Бір күнде қаншама сумманы алып кетті фильм, білесіздер ғой? 4 матч. Бір күннің өзінде қанша матч? 300 мың сомма ұтып алып кетті ғой фильм. Сіздердің осы прагыңызға кеп жоқ па? Вока сас путыңды айырам. Қақтасын сен? Тағы да жаңа қайсы карта? Мейрам ойнадық па? Енді Ерангел картасы. Нормально көрмеймін. Так. Қазіргі именно X77 деген команда, жауға командаға 500 рубль. Кеттік Арсеналымыздан. Жігіттер, аузыма келген сапылдай беремін деп ойламақ қойыңдар. Қауып алып кетіп қаламын қарай. Vision Esport, в общем, дисквалификация дей ма, сондай зат. Именно 13 деген ойыншылар да ойнамайды. Мерсе. Жоғал. Сіздердің әнерде жазған қарыбыңызға қарап тауып аламын сіздердің кім екенін жігіттер. Ешқандай. Уже жыл болды ғой, сіздер танымайтындай.
сіздердің басқан движениеңізге қарап та боламын. 277 кірді, міне. 23-ші орында. Оны ешқандай кек қылмаймын. Ойнайды болғаны. Күшің жетсе алаң. Ойында көрсетің жігіттер. Сабырлықпен. Тоже сенде жоқ па шынымен. 47 мен ешқандай ID пароль жазып үлгерген жоқпын. 599 22 06. Маған қызықты емес о. Жазым башқа как бізге үшінші матч. Керангел. Ае. Уже толып қалды жігіттер. Сен именно сен командадағы негатив жазып отырыпты. Қолынан келмейтін затты таңқылдап отырыпты. А так мен жоқ қылам. Сен именно сен командаң ба? Сен де жауапкерсің командаға. Именно сен кругың ба? Сен жауап бересің соған. Мен алдымда кек қыламын еще. Білгенім істеймін деп ойламақ қоймын осыны. Бауыржан, ары бері саған үндемедім. Короче, нахуй деген сөзің жоқ қой. Короче. Естің ғой. Шотник, 13-ші номер. Ума, 13 деген команда кірместер. Vision, вашын кірместер ал. Сіздер адам еместер вашын. Қатынасыңыз, малдың қатынасы қандай. Адам ұқсап, қатынасық сыйластық деген зат білмейсіз. Аузыңызды ақ ит кіріп қара ит шығады. Жоға, короче. 277 жайласа, ал солар жауған. Командаға 500 рубль. Кетті. 95 сона ойынша. Қайта тексерім, қайта тексерім. Лишний әңгімеңіз болса, маған сіздермен зона кеттің. Қарылпақ шығарады жұққан, чумаларды шығаратқан. Ондай жерде именно мен шығарып атқан кезде именно мен угроза айтып енді бастап атқанда ол жерде қарылпақ екеніңіз есіңізге түсіп қойсын ол жерге. Тықсырып отырмын. Ал 100 болды. Енді міне. Маура, Фигаредо ма? Атын, команданың атын өзгерт. Скоро мен алдында ескерттім саған. Аватаркыңа гәп жоқ. X77 командасын жауған командаға 500 рубль жігіттер. Бір адам яшық алмайм. Ешкім шығармайм. Мен бірден. Кеттік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Смело.
Білмеймін ғой, әлібек. Сен атыңнан басқа бір модер сұрады. Модер алған адам білген зат істеуге болады, короче. Сол үшін мен модер бере алмаймын. Жігіттер, қашан 500 рубль қолда. Ағаңыз уже қашан тастап жіберді. Енді тек сіздер не істеуіңіз керек? X77 командасын Puma 300 лайкқа жете алмадыңдар, бірақ шарт өзгерді. Неге өзгерді? Именно ситуация Өзбекстан командасы кеп сіздердің практыңызға кеп шайып жүр. Білген істеп сіздерді жауып жүр ғой. Давайте X77 командасын жауған командаға 500 рубль. Сөгінбейміз, айтыспаймыз, тек амелді көрсетеміз, болады. Туйжан Камбек, сен Чумо деген номинацияға ие болдың. Командаңмен қосылып. Саған алдында да ескерту бердім. Мен сен капитаныңа именно ескерту беріп едім. Сіздер арқылы сіздерге гәп тәсір етпейтінін мен білем, и потом капитаныңызға сөйлестім. Капитаныңызбен что там? Сен балаларың мынандай бәрі тастап бердім. А так сіздермен сөйлестім. Давайте брат кешір деп келіп едіңдер. Ал енді ешқандай да. Соққа дейін кеткен команданың қайсы бірін көрдіңдер қайтып келгенін? Қайсы команданы кешіріп қоймын мен, жігіттер? Ешқандай да. Смело кете берсеңіздер болады. Яға есат өшірме. Өшіруден проблемасы ғой. Есат береміз. Давайте жеке кеттік. Алға. Қазір сразу жүріп кетемін. Удачи бәріңізге. Қайырлы парвас. Міне красавчик 100 бойынша мұнда кірді. Мұнда X77 командасын жауып алдым деген құраймыз. Біздердің балалардың қолынан не келеткен көрейік. Кеттік жігіттер, айғайлап тұрып стрим қыламыз. Ал. Кімде не қылай? Акс, и тағы да. Тағы да. Көреміз, кім қай жақта. Ал мына жақта X77 бомбаш пол жоқ дейді. Бір өзі. Ештеңе болмайтын смело. Айдан жарық болып тұқты бұл жері. Тағы да. Мына жерде Z, DS, онда бір HP. Кәнді. Мына тұрсақ, нері сады. Мына жерде да қызық көретін түсі. Көн жоғадым. Қайыныз. Мен түсінген жоқпын. Потом. Қазір. Сода, мен тағы да команда болсары. Ешкім. Да, бар екен, Z, и тағы да DS, тоғыншы. Кәліс қарқан. Крысашылық емес, жігіттер, достойный өлтірің, еркекше алың қадыңдыр. Тұрс призавайдан. Оке, болды. Біздер жаудық деп. Смело, айтып тұрмайсам ма? Айғырдай ағылып тұрмайсам ма, жігіттер?
Vision eSport. Мусор, осадка, туфта. Тілеп аласыздар өзіңізге. Қалесем тағы да монтажлап, каналға тастап та жіберем. Еріп шығармай тұрыңдар. Мен қалайда бір-екі рет прямо сөйлесем телефонмен. Ескерту берем. Что там? Сіздер растан да солай қылып ба деп негізінде. Расслюбек. Айра. Авраам ба? Авраам, да? Фактор, колпак. The Everest. Аха, The. Ойна шығып бұл жерде кафе. 19 номерлі команда бар. Тұра. Где будет? Что там? Баспайсың ба? Уже бізден ойыншарымыз өздері холодный оружиемен қуатып жүр ме? Жер не болып кетті? Эквадор. 11-ші, 14-ші, 9-ші. Какой командасы? Экватор. Расульбек. Авраам деді скоро. Ай, күтіп алса да қиын, иә? Кетті, оларға кетті. 11-ші номерлі команда, етево тиілі бақылауда. Қарсылас команда. Бұл жерде КНД Скорпион. Мен чат отыратында осы шекіншісін. Кетті, жеге, го. Так, да. КНД Скорпион. Жетінші, 12-ші. Да, бою. Скорпион, біріміз екілак. Алубек. Жақсы. Екі 77 жігіттер, мұнда. Сіздерге аңсатылықша бере жағымыз ештеңені. Хамза, Беко, Экзе, Жалал. Приморская, X77. Может, так, плай. Спортовая гулёка. Он номер команда, алма жақта 24-ші. Лес. СССР. О. Килді алуда СССР-ді әділескі ойшысы. Ой, өзің ұрып кетейін дедің ғой? Едіге. Очень номерлік команда. Вот он сторвал, вот он. Едіге.
Ата. Мә, екі граната ұшып келді ма? Ja, молот та. Молоттың ұзатылған траекториясы. Ал тағы да. Тағы да граната. Мә. Кіреді ма? Мәрді сказать қойшыса, қанша жыдап беру алады? Бір-екі қарсылыққа. 277 командасы жаңа ғана преимущество еді, тағы да инфо берейін. Ал солар жаған команда сіздерге 500 рубль беріледі. Ол бөлі салыстыр. Қияр Сұлтан. Мә. Әгзе, бұламыш. Жауған деді, жүйсен, арқайсына деген жоқпыз. Окей. Ана жетіп. Көтшаттай просто. Тағы да. Go, жігіттер, go! Екі жетіп шықта. Ханза. Сұлтан. Кәр Сұлтан. Аха. Шыдап беріп атып тәйіплеп. Алдыңсында. Осы ойыншымыз ғой сковородка жеген. Тағы да өзі барып минус болып қалды. Қалған өмірді қалған ойыншарымыздан. Бұлар бірден ағазып қалды. Жалата деген ойыншын айырылды. Бепо, Ханза, Әгзе. 277, Өзбекстан. 4 filmden oyunda top үшін күрес. Сіз топ айдай алғаныңыз қызық ма жігіттер? Есте осы команда жауған ойыншы. Жауған командаға 500 рубль беріледі. Қашан призовый сумма келген жігіттер? Бізге тастап берген. Көреміз кім алып тастайды. Зона кіші. Қызық тұр ғой, да? Так, Kings Power мен бұл ашашсан ойын көреді екенбіз. Бұл пошес Қазақстан. Тағы да инфолар бар, но мен ешқандай анық емес инфо беремін да. Бұл пошес Қазақстан мен білем. Себебі бұлар ең асылында ойыншылар. Бұл ақтында мағлұматым жоқ. Мажер, Kings Power, бұл өзіміздің команда. Так, болса, жаңа. Так, 18-ші, довольно екінші команда қарсылығы. Қазір тағы бұл қашырсыз. Қайсы командада ойнап отыр, қазір минус. Қызар, жігіттер, қызар берейін деп тұр ғой, қызар. Қызар, үміт тақылайын деп тұр, жігіттер. Қызар. Келді мұнда. Fire Candy. Мә, қыздардың қарсылығында көрем, жігіттер. Fire Lady. 277. Fire Lady. Оқшым, қысқасы. Жігітмашы. Енді. Нелі? Жігіттер, қыздар 277-ге қарсы. Акция! Кәнди! Мә, 2-2.
жауапкершілікті қыздар алып кетті ма? Көреміз сені, ақырына шыққанмын, шыдап беру керек. Тағы да. Күйенге құралмайды. Мә, екінші ұнақ елуден. Кәнді ма? Болды. Бір ақырға ойынша, ал, кәнді шешет қарған. Мә, болды. Қыздар! Кәнді, нелу? В общем, бөлісі болады екеуі. Қыздар, өле ғой, жеттер. В общем, қоя ғой сіздер. Қыздар топталып кетті. Мә. Жұрсына көріп отқан болсаң, қыздар, мұнда. Айпен, сен бастыққа шыңы сөзді айтса, Ой, жаным ау. Қойса, аккаунтта шалып келе бермей. Клавиатура бола бермей. Жігіттер, в общем, мұнда файрлы де. В общем, красавчики, топ. Қоя қойш, жігіттер деді, пацаны деді ғой. Ұмайт кес, в общем. Құра айтысып ота бересіздер деді. Давайте бізді айырамыз, өйтеміз деген бір сөз шыққан жоқ. Келді, болды, айырдық, қойдық. Бұл міне қаралпақ қыздар жігіттер. Алты ке, в общем, Кәнді мен нелі өздері ақ еплеп кетті жігіттер. Турнир көрген команда ғой, бұндай ғой деп қаңғысылап отырсыз. Сіздер отыраман дегенше міне қыздар айырды. Жотам. Мына жақтан мынау ядыр ұшып бүріпте. Жотам, настроение в общем сразу орнына кетіп тұрсады қыздар деген. Вот, қыздармен танысамыз, өтеміз, сіздерге айтамыз, азырғы кім жақтан, Қыздар, топ, қыздары, в общем, Өзбекстан командасы сковородкамен ұрып, жауып жүрген команданы қыздардың өздері қалып тастады. Мұнда кәнде, мұнда елу. Мына екі қыз жауып тастады, жігіттер, короче. Сіздер қанша келіп қалса қызық емес, өледі ма, қалады ма, болды, ұстар, топ, короче. Барды, қорыққан жоқ. Екеуі барып айырып тастады, жігіттер. Позор, өзбек, позор! Сіздердікі. Қарылпақтың қыздар жауып кетті ғой сіздерді. Еба, қарылпақлары. 100 салып берін кеп кетті ғой. Салып берін? Болайсыздар ма қыздар бар? Тұрғым алып қалсын. Жігіттер. Нелі? Қандай үшін топ. Не люди, да, в общем, донатские аккаунтчики, просто без этого полностью загрузки сильмеген. Қандай қылыпса, жақтан елі қылыпқа. Мынау да тоже слой. Топовый қыздардың, в общем, ең алды ойыншылары. Білесіздер, қыздардан жалғыз қана команда, әзірде өзінің көтікілер тұстап тұра алған. Қандай зачем нелудан, Сөзді қысқа қылды, топты келді алды. Папа лақтырып бересіздер ме? В общем, қызық болады жігіттер. Точно лақтырып бересіздер ме, папа? Ақша әкерге жоқ, аккаунтына қара дейді. Папа тастайсыздар ма? Конкретно. Мен екі аккаунтпен жігіттер. Да, братан, біздерде сондай, майда андай. Біздерде сондай конкретно анық қолап, анық неғатылар, именно сөз жазбай, неғымай, барып көрет, айырат, қайтат. Андай, лишний негативтер өздері. Осындай бетіне шығып тұрады. Қанша.
екеуін екі экранға қоямын аккаунтын жігіттер. ПП тастайсыздар ма? Емон осы екі қыздың қолаймыз ба? Бүгін ПП батылының ақырғы күні. Мұрышқы болса да майры болады ма? Прицелок сынығы болады. Да, мен емес жігіттер. Болды, Амелді қорлады. Осы екі қыз кәнді. Тағы сонша экранды ашып қойғанға жігіттер тастай аласыздар ма? ПП нормально. Даярланып отырмын, давайте. Осы екі қыз ғой. Бұл пашырсты ойнап отырып. Еще топ айналып кетсе, я, молодец. Бірақ үміт тақылып болды. Екіге 4 шамасы енді қызықтың көкесі болады. Так, енді уже команда қасына жақылаған сезімді бақылап атып та, біреу бір команданы қарап атыр, екіншісі екінші команданы қарап атыр, контроллап. Сола. Сканды ойшысы. Мә, Kings Power. Енді ақылық ем. Көреміз бұл жағдайда қалай шығып кете алады, екі ойыншы. Ал, Kings Power! Ажел минус, еба! Екеуінен. Зона жанды жеп атыпты. Екінші нок. Кім? Біләк істейді. Тағы да. Ничего. Сіздер Kings Power бірнеше мәрте ана Қарпастан лигасында топ нәтижелер көрсеткен командаларды да қинап таставатсыздар. Жеткілікті. Атақ сіздер ендігі болатын турнирге тайын екеніңізді көрсетесіздер ғой. Жоқ, қарылпақлар бар ма дейді. Там мына қалай кетті. Топ біраса почканы сатып па? Уже болды. Топ қалған жоқ. Бірақ Kings Power'да зона болмағанда епілейтін еді. Біздер зонаны да тездетіп қойды. Ол жерде зонада кітті сыртында қалсаңыздар. Әммеңізден минус болсын. Frozen, же. Бұл пашырсыз. Казанбас, Казакен, Frozen, Алза. И тағы да бұл жерде. Скорпион и бірінші, 5-ші номерлі, 14-ші номерлі команда. Бір трио, бір соло, бір фулл сквад. Қыздар, жігіттер жауда. Жаңа шығыватқаларға алған кейін. Қыздардың өздері 2.77, сіздер айтып отқан туыне көріп жүрген команда деп. Туқты үйірттен командаңызда қыздар, екі қызақ бар жауып кетті. Жота, мыналар ма? Далар ма деп. Вип. Пашас, екенді Скорпионда ойнайсызда. Ал енді топ 2-3-4 шамасы. Бірақ 5-ші номерлі команда және алдыңғы ойында да топ алған жоқ беді. И тағы да топ айналып атыпты. Бірақ приз топ бір үшін қойылған жоқ. Сола. Міне, бұл команда екінші рет топ айналып атыпты. Бұл пашасы ойшыра азақ деді. Мас Frozen, Казакен. Жемі 16 кел. Топ 1. Сола, Приз, Девил, Терри. Ал тағы да топ 3-те. Бек, Аза, Скорпион, Дези. 7 кел топ 3. Kings Power ойшыра. Ілхам. Бляк, Макака, Ажет. Ажет, чё там? Қыздардан өлген жақсы екен. Кэнди. Адмирал, Узбек, Нюло. Мұнда ғой Кэнди, әмді Нюло. Fire Ladies ойшыра. Ең жақсы ойшыра, ең алды ойшыра. Әзірді топ талып кетті. Мерама топ болды. 2.70. Кім тәшеп береді. Сөгілмеңсі. Дегітер болмайды ғой. Болмайды ғой сөгінген. Біздер призді әр кезде әр түрлі олымыз кетеміз. Топ бірге лұма қойлыққан жоқ. Неде? СССР, Пожелі, Сигма. 4 кел топ 6. СКЛ, 2 кел топ 7. Тағы да көрсеңіздер болады нәтижелерді жігіттер. Біздер қыздар призм берек. И тағы да сіздер қолайман деген уәдеңіз бар жігіттер. Көпті тастап беремін дедіңдер ғой, 2 күні. Тастап бере аласыздар ма?
277 ойыншылар алдыңғы ойында Сковородок мен Құтыр жүрген Өзбекстан командасы біздерді Қарақалпақ қыздарынан жейтін сатын 7. Урма. Виал тағы да. Үшінші, егіміздің уақыты жоғында. Жеті бір қуантайық қыздарды, и тағы да 500 рубль сыйлығы бар. Яғни сказать, үшінші орында. Соңында береміз. Алсақ қызамыз. Қазір тағы да молодец. Тағы мәрте топ ойналып кетті блок башарс. Настроение нормально, жігіттер. В общем, четкий. Қыздар арқылардан үмітті. Симей көп жақсы ойыншы. Яғыр алып команда үшін топ ойналып берді. Блок башарс. Так. Еба. Менде қыздар друзьямда жоқ. Емана сол қыздар. 277 жалалата. Чё там? Интервью алайын ба? Өзектерін. Клитер. 2 ойына 500 мен салып бер ағай. Салып берем ба адам? Без проблем. Каждыйна 500-ден. Уже тастап то жерсің ғой адам. Так. Не істейсің, братан? Өзі солай. Бар. Үндемейді де біздердікі жасы үлкендер қарап отырады. Солай ботам. Болды. Без проблем. Каждый день, 500 рубльден. Қазір барлығын тексеріп, барлығын да қолдана береміз. Қазір стримде. Жетер. От души рахмет Руслан ағамызға. Қолдап отырыпты. Қыздар, каждый день 500 рубльде жігіттер. Қыздардың құрметі бар, қыздардың айырды. И тағы да попымен қуантасыр ма, жігіттер? 2 қызды. Менің де айдим бар шығар. Өзім кірмесем болмады ғой дейді жігіттер. Қыздар. Да, друзья тоқса жерің. Мен өткенде друзьям барлығын тазалап едім. Сері кетіп қалса ғой. Жігіттер. Тағы да көреміз. Қарекең баласы. Алға, Қарекең. Братан, қойш. Мен түсінбей қалдым, жігіттер. Сонда 111 мың сом берді ма? Мен түсінбей қалдым. Ой? Бірақ атың жоқ екен ғой, братан. Атың жазсаң болды ғой. Кім екенін білмей қалдық қой. Алға, Қарекең, жігіттер, вообще Қарақалпақстан өшірін қолдайтын ағаларымыз көп біздер, жігіттер. Тек сіздер ойнаңдар. Қарекең баласы. Алға, Қарекең, 110 мың сом, еба? Өшейтіп болдым мен де. Қазір кеттік. Қыздар қайда? Жігіттер, мұнда друзья тастадым. Жігіттер емес, қыздар. Келің. Қыздар, қайтасыздар? Каждыйыңызға карта айтасыз. Сол жерде мен телеграм олыма хабарласпай. Келің. Стрим қарап отырған болсаңыз. Қыздарды сыйлыға. Призовы, қыздар емес, призовы береміз. Сіздер айттым, жігіттер, құрдан қарау болмайды. Сіздер қанша қарап отырсыздар, соншалық не қылыңдар. Давайте екінші, үшінші аккаунт бар, екінші, үшінші телефонларыңыз бар. Давайте не қылың. Сіздерге беріледі, ешқайсысы қолда ұстап қалайын деп жатқан жоқ. Давайте 300 лайкты ұрып тастаң, жігіттер. Каждый матчқа кетейін деп тұрыпты ғой, 100 мың сомнан көп пұл. Давайте. Бәрі өзіміздің қолымызда. Әрқайсыңыздың орныңыз бар, жігіттер. Мынау біздің ID. Қыздар, қақтасыздар. Келің. Ошын, қақтасыздар, қыздар.
Қыздар ses шықпайды екен, ә? Қыздар келе қойын шеш. Расында ана аккаунтта қарап жүрсем призовый керек емес шығар, негізі қыздарға, ә? Ой, келе қойын. Елуге елу мота практа. Енді практа ма? Қазір өздеріңіз бересіз. Папа анау мұны тайлап қойыңдар, азыр барлығын көрсем жігіттер. Fire елу. Fire ladies капитаны вечер келді. Қайықта? Төртеу болып тұрған болмайды. Кандей менен елу кесін конкретно сол жерде сол екеуі ғой ойын көрсеткен. Қыздар, мен жіберейін дұрыс, ә? Мен жіберейін. Мен тағы да бір көрсем керек. Осы қоса бересің ғой. Шепчетті, жалалата, интервью. Сіздер не де жазсыздар өзбеке? Болды ғой? Бағана сұрағанда беретінек, интервью сұрайтынек. Енді керек емес сіздер. Жо там. Я ғана айтам өзбектерге. Жо там, салам алейкум. Маңсыр ма? Жақсы. Өзім кіріп болмадыға деп өттім. Соға, сіздер болмасаңыз ахуал қиын болып тұрға? Ал, короче, біздер жегі басып кет, керек. Что там? Братиш, что мы салим? Ева! Не болып кетті мұна? Шок машин бар ғой. Мұна патолон қойып атыр, қайсы брат мынау? Кім, братан? Қыз алдында да ят болды қыз бала. Өзіміз алысың ғой. 222 мың сом данасы дейді. Ева. Сәт 222. Жанат кетті кәз. Канди қайда? Шық кетті ма? Бастырып кел. Канди қайда? Шақыр. Сіздерге. Өзім ноқ. Ой, бәрін стримге түсірдік қой. Сен просто так бірінші ногыңды алып бере алмай қалдың. Бірінші ноқты алдым ғой арқайын. Еба. Көтеріп алды. Қайттан ноқ бердім. Көтеріп алып 3-2 болып қалдық тағы. Көтергеннен мен 2 ноқ бердім. Ақырғысын Құрзада болып кетті да? Да. Қарадық, бірақ қалай ол жерде? Құрзада көрініп тұрған жоқ қой. Молодец. Екіңізді бәрі бір-біріңізге инфо беріп тұрсыздар ғой. Нелюх дегенді кейінде деп оқытсың ғой кәдімгідей. Ана чатта тұтты ғой. Бәрімен жақсылап қарап отырмын. Бір камера алмас қойған жер бұл кезде, содан кейін солай неған шығар. В общем, алдыңлар ғой. Үлкен болып тұрғанында сол жерде мен атысқаным көрсетті. Ой, каждыйыңызға 500 рубльден тұрыпты. Біріншісіне өзіңе тастап берейін, қандай шақырсаң, оған да тастап беремін. Шақырсаң. Мен де туризмде жоқ, даже сен де минус болып кеткенсің ғой. Оған еле сен ақша тастап атсың ба? Сен хабарың жоқ па? Yok. Vay. Айтты, сондай ұрыс болып отыр, сөгісіп жатырыпты. Кім ол, не зат деп түсінбей кірдім. Орын жоқ, бізде қайта Құрзада екеуміз бір-екі адамның қасында қосылып қалдық. Сөйтіп ана екеуі өліп кетті, сөйтіп Құрзада міне келді ғой өзі. Хабарым жоқ, Құрзада енді айтып береді, мен жаңа кіріп отырмын ғой ойынға. Келесі сала сен кетті. Біраққа. Розыгрыш сенде зат болып отқанынан хабарым жоқ. Қасымыздағылар сұрап еді. Әже, арқайың аяқта не қылайға сөзімізді қысқа. Жатам қалайсың, олсың ба? Мен оны ойлап едім. Болды. Сөйлесе берейін. Топа жиналса. Елумен сөйлесемін бе деп. Сөйлесесіз? Стримдеміз ғой? Лишний ешкім қоспай тұрмын. Так, короче, молодец, в общем, балалар қыла алмаған затта қылдыңдар. Четке, отсыздар, короче. Енді бізді, Конкретно жектер, мұнда қыз балалар. В общем, сіздер, хотя сен қабарың бар шығар, каждыйыңызға 500 рубльден тұрыпты. Біреуіңізге, но екеуіңізге де қылдық. Екі қыз болып оңан кейін. А так, мен тайын тұрман. Сіздер маған Ол заттан хабарымыз жоқ, бірақ.
Қазір Бізде көрейік. топ-1 аған сондайларға шығар деп жүрміз ғой. Ал мен просто жаңа енді стримға кіріп қалаймын ғой. Сөйтіп О. ыңғырап отыр екенсіз де, сөйтіп мен айтып жатпаған, елу жүргіз қырап ойнап қайтайық дедім. Сөйтіп алып мен ойлап едім, и так соларменен может жаңағы атысып қаламыз деп не. Бірінші мәрте болатын зат емес қой, білесіздер. Бірінші мәрте емес қой. Сіздер де ол бірінші бастағаннан бері барсыздар ғой. М, 65.545 сом келген, яғни суммадан келген. Оны сіздерге 66 сомнан тастап береміз сіздерге. И чекті көрсетім чатымыз жері, барлығы да қалып кетем. Ал сіздер бір извес карта айтың, мен тастап берем карталарыңызға. Болды, өзім личканы тастап жіберем. Личка емес, осы жерде аласың. Ой, Солда. аз онда барып қайтайын қойып тұр. Кәндегі есімге бар ма? не зат? Картаң бар ма? Паспорт алдың ба әйтеуір? Ауа. Қайдан білейін? Картаң әйтеуір, онда картаң бар ше? Пластик карта. Яқшы, қазір мен Мында әбден тастадым. Білмеймін. Майбай, мынау қандай карта, Қазір көріп келейін. Өзбекстанский карта ма? Хумо мастер-карт қой, Хумо мастер-карт. Оған өткізе аламын ба? Кәдімгі өткізмем мен. Ауа, Хумо ғой кәдімгі. Просто мастер-карт. Аха, Рубль. онда мен былай қылып алам. Вот, Былай короче. қылып. Мен көріп тұр ғой. 55, 36. Яқ мен емес қой, маған уже өзбекстанский карта ма? Сізден мен былай лишний ештеңе болмау үшін. Айтып тұрайын ба? Мынау терілмейді атыр ғой. Кликтен өтетін бе да? Ауа, өтет арқайын. Алдым мен немен тасайдым ба? Пайнетпен тасайдым. Даже 55 деген цифрлар терілмейді атыр ғой. 55 десем, андай 989-55 па, солай кетіп жатыр. Короче. Молодец, в общем, мен де хайран Номерға жазатқан жоқсың ба? Ау. Өйтіп енді обижать етпесе хайран қалдырдыңыз деген не ол? Білемін ғой сіздердің ойларыңызда. Дым, в общем, слишком барып ожидалось как-то, блин. Ал, әне керек па? Тағы біреу елу отыр. Нилюфар. Мынау деп отыр. Нилюфар, меңді мұрат ма? Ауа. Айтшы стримде. Бәрін айтып таныш қой. Несі бар? Короче, 66 сом. Бірінші март емес, желе ой бұл, қаншасы болды. Тоқтамай кете берсек, кәкәсі алып Өзбеклер кетеміз. тастаған ғой. Ой, тасты берді. Сондай ма? Тастап қойып запрос. Карта жалған ғой, картаңы қазір айта аласың ба, түскен түспеген? Қойып тұр, қазір көріп келейін. Мен қазір тастадым, қара. Қазір енді сен кәдер. Сен уж тастадың ғой, Тастадым. Қанша түсті? Түскен. Білмеймін, картада бар еді ақша. Алдыңысын көрмей қалдым. SMS кеме ала беретті маған. Аха. Ой, тұрш, не өп кетті? Адуши, брат, атым Ілқам, Шомалайдан боламан, Қарылпақтарын дүния танисың. Қоя қойш, братан, в общем. Ой, бұл. Қане біздерім көрейік те. Сол өзбектерді жауған үшін азыр біздерге 60 мың тастап өтсін бе? 60 мың ба? 60 мың ба? Рахмет. Не болып жатыр? Донат істеп отыр біреу.
Сен неме сіздерге кәнди барды ма саған картаң салынған ба Қазір көріп қайтайын. топ болшы Прак бола ма тағы әбди? Классика. да ол қалай тығып қаламыз мына жерде Сондай жер. Мен өз бүгін кешкірмеймін, прак болып жатырмын екен ай деп. Ала түскен рахмет. Рахмет. сіздердің несібеңіз ғой сіздер өзіңіз айырыңдар в общем от ойын көрсеттіңдер қайта алып үлгердім ғой үлгере алмай қалдым шамадан қашан қалай барып қалыңыздан білмей қалдым Содан әбди түсірмеген болсын, көретінменен деп отыр едім мен. Ой. Біздер сенің түсіргеніңді алып, обратно тиктокқа қоямыз ғой. болды так соны істесеңіздер жүдә жақсы біздер не қыламыз мына безретен қояйыншы короче тағы да нені клип сіздер каналға тастасаңыздар мен тастап беремін тағы да бір-екі видео сіздер в общем сіздерге жеңіл көп қолдаймын до конца Аяқ, сол стримді түсірмей қала бересің да арасында. енді үлгеріп кейін бүгіндегідей в общем Рожок бетте рожок емес, гадка бетте бірталай атыстық қой. Рожоктарын көрмедім, тек жаңа X7-лер жауған жерді көріп қайттым. X7 ма, X7 ма? Короче, нокберт тимплеер болып тұрды, көрінбейді. Сөйтіп жауылғаннан кейін көрдік бізе оны. Мынау жағылар ғой дейді құрзада. Қайда барыпсыз ғой? Общийді қосып. Сәрді эмоция қылшыды көрген деп қойсын ғой. Соны айтамын да. Оларға да ауыр тиген шығар қызлардан жолған. дым ондай артықша не кеткен жоқ еді в общем дым ондай Есімде екі карта бойы топ-1 алып кетіп пе еді олар? иә ол емес бір мәрте топ-1 алды ма солай ауа үш матч ойнаған болсақ екі мыңда жаңа блуд пашер салды еще сковородка бергенде мен өзім де шыдамай кеттім Біздер кулак қояйық десек, аналар жауып кетті, болмаса кулак қояйын деп тұрайық қой дей. Друзья, алам. Сіздер де четкий өзбектер екенсіздер кулак жесеңіздер де отыра беретін Өздеріміз ответін беріп жедік. Го, Джиги! Қойғыш. Давайте, Джиги, давайте. Өзіңіз біліп тұрсыздар ғой. Сіздерге екі жақтан бақтан шығасыз. Жігіттер, короче, папа поддержка, давайте қыздарға. Ман, давайте. И тез қыздарға поддержка қылайық. Көріп тұрса, папа батыл и басқасы да именно қыздарға папаны аямай беріп тұрсақ, ешқандай хабар жоқ шығар. Давайте жеке чатқа. Папа именно қыздардың айдилары бар. Сіздерден поддержка болсын. И сразу кейінгі матчқа кете береміз. Ата кейінгі матчта призовой Ильхам ағамыздың атынан тағы да әрқылы ойлар жігіттер. Кеттік. Мен өзбек жаман деген жерім жоқ жігіттер. Бұл прикол айтып отырмын ойынның тілінде. Жігіттер, го!
Давайте жеге мына қыздардың айдилары. Давайте қыздарды білесіздер ғой, қыздарға. В общем, айырды ғой, тура ма? Одан артығына да лайық қой. Ойын болады. Саған запрос жіберген ба не? Қабылдасайшы не дейді екен? Аз ғана болса да ПП жіберейік жігіттер. Болады ма? Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Болды ма? Біз кете берейік па? Каз. В общем, это чего? Кім ол? Виктор. Жігіттер, ешқандай ПП анау-мынау тастамайсыздар ма? Қолданбайсыздар ма қыздар, жігіттер? Ал душынан, иә? Давайте кеттік. А так, Міне мына скрилл айтып едім ғой саған. жігіттердің айдилар, қыздардың. Ал. ПП-ны от душынан бір тастап жіберек. Бір қуанып қалсын. Топ-1-ге ешқандай жоқ, мен айтылған жоқ топ-1-ге. И лайк аз жігіттер. Лайк 300 лайктан бастап айттым. Қазір матчқа 1000 рубльден, яғни 130 мың сомнан жігіттер. И тағы да приз деген тоқтамайды. Су матчқа қойылады. Илқамаға адушы. Шоманай атынан. Excuse me деген кім қасқа? Шоманай да расы өткенде үйрықламына шоманай деп берген ау деп қалатын жігіттер.Ошын. Маған ешқандай ПП анау-мынау келемін жігіттер. Қыздарға тастап бер. Көрдік па? Кеттік па матчқа? Жалко прокопка. Неге жалко болса сен Біздің тастама. аккаунтты ашып қойған жоқсың ба? Көрсетіп ПП-лар келіп отыр ғой маған. Қой? Ондай. Келдім ана. Азғантай ғой. ПП тастап отыр. Грузияда жоқ адамлар. Тастаса шеш енді. Рахмет. Бомба. Рахмет деп айтшы, рахмет деп атыпты деп. Рахмет. Естіп тұрпыз ба? Естіпті, неге естімейді? Сіздер не десеңіздер естетістіремін. Пендамыз отыршы. В 4 общем, мың қуантыңдар. Рахмет, Бекзат. Бекзат 12-201 кетті. Айқылып қалмаңдар. Қазіргі матчқа, тоже қазіргі матчқа не қойылады? Үш сөйлебес етсе. Мен маған не зона келіп жатырмын. Хайрит ба? Лучше біздерге слот берсе. Слот? Сіздерді бірінші кіргізіп. Бір слотта. Қане, кім бар тағы да? Кім кіреді сіздерге? Сіздер айтам, давайте сіздерді бірінші кіргізем. Fire Lady ғой. Атқарыңыз. Леди тарқап кетті ғой. Мен леди істеп, сіздердің оласпен жүзім жоқ. Жоқ па, в общем. Рахмет. Фируза жоқ па? Әбді сөйлестік қой кешегіде. Міне ғой енді, екеуімен де нормал енді результат қыласыздар. Айттым ғой, мен сізге сендім ба, бірақ сенге мәністі айттым ба сол кезде? Рахмет. Екеу болғанымыз бәрібір аз ғой. Яқшы. Бомбаш, и потом кім? Шахонменен аура бөлініп кетті. Фокси. Бұл жерде ма қазір ойында отқанлар бомж бар. Неверсия бар болған. Болды онда. Именно телеграм жазың ба? Маған? Именно солар болу шарт па? Просто ойында Сен енді жайғыласа шеш, енді сен бірінші маған слот бер, мен слотта тұрып алайын дедің сен. Просто файырға бір слот берсең болды емес па? Қалегенше тұра бер деп тұрмын ғой енді. Онда бірінші сен шақырам, сен жайғас 4 адам тұрып аласың. Вот 20 слотты аламыз. Болды. Өздеріміздің адамды қосамыз 4 адам. Болды. 20 слот сенікі. Рахмет. Дәче, адушки сіздерге де рахмет, көп қуантыңдар. Рахмет хамеге.
Пока-пока. Давайте рахмет ПП үшін жігіттер. Кеттік. Жігіттер, братан айдаған жоқсың, ондай зат жоқ. Кеттік. Бізде нөлден бастап кеткен қыздар, жігіттер, братан. Кеттік, давайте жеге. Ал, не істейміз, бір құтырамыз ба? Бір чатты бір құтыртайық жеге. Матч атакмен күттіргім кеп тұрған жоқ сіздерді. Матчты баса жүрек. Атакмен матчты ашып жатырмын. Сіздерде бір құтырын чатты бір толтырып жіберің. Мен тез секунд ішінде ашып салатпын. Соған шекем құтырып үлгересіздер ма? Қарылпақ сила го, фу, кеттік. А так сіздерге жаңа карта Ерангел болды ма? Сіздерге Мирамар қандай призовый екен айтам жігіттер қазірге. Так. Не болып кетті мынау. Ажа, мен не істеймін мынаны? Ебать! Не мынау? Аңқырмайын десең аңқырасың ғой. В общем, паталон қойып тастадың, братан. Айырдың. Братан, не істеп тастадың сен? Ё-моё! Қарақалпақ силай! Ебать! Міне ғой потолок! Итакта жаңа ғана ғой потологын қойғаны. Тағы ма? Ебать! Чат жеге, мұна да бір құтырмасақ бұмай жеге, чат фул қарылпақ сила бір айырайық қане. Атак призовой сіздерден айналсын, онда ағаларыңыз тұрған жерде. Давайте бір құтырмасаңыздар, ят жеге. Жеге, не болып кетті мұнау? Атак мына жақта лупы ашылып отыр еді. 444 мың. Бля, 444 мың.
444 сом. Не болып кетті мынау? Это загрузка болып қалды мына мене. Шок это. Эмоциямды еще мен білдіріп болып едім. Қарасам еще сондай мен таусылмайтын эмоция ғой мынау жігіттер. Звуксыз қалып кеткен еще мен тағы да звонок етіп өйтіп істеп жатырмын. Го, жеге, басқалардың да көті ашсын. Давайте кеттік. Сразу айырайық қане. Го, чатты, хамеміз бір тұрайық. Әрқайсымыздың орнымыз бар жігіттер. Давайте, қолдайды ағалаңыз сіздерді қарап отырыпты деп. Қайта айтып өттің ғой. Өзіңке ритба, не болып кетті мынау? Жеке бір тарқап кетесіздер қазір матч ашсам, не матч ашайын деп тұрмын, атақта туырлап отырмын. Давайте. Даже қолдарымда істемей қалды жігіттер. Бір келді донат, 2 келді, 3 келді, 4 келіп атыпты. Еще өсіп бара жатыр ғой, еба. Давайте чатты бір көрсетіңіз жігіттер. Қалпақстан күшін жігіттер, чат. Бір айырың. Бәрі сіздер арқаңызда ғой жеге. Бәрін айтамын жігіттер, қазір сіздер матч бастанады. И осы матчта құр қоймаймыз жігіттер. Давайте, go! Баға, Шоманай! Шоманай патологын қойды жігіттер. Короче, в общем, ондай қайта тікілеу. И оны тағы да одан да өткізу менімше қайдам. Шоманайдан өтті. Go, жеге, тарқап кетпейді тұр. Бір айырайық қана чат, жеге. Так, жаңа айран қылынатық па? Міздерге жігіттер, бірлік рюкзак, екілік рюкзак деген тақпайсыздар. Тек 3-ші рюкзак тағыздар. 3 жыл, көп. Бәрін настройкалап аттым жігіттер. Давайте, чат, go, Қарылпақ сыйла. Атақ сіздерге. Қарылпақша қосықпен бір тұрың, болды. Одан кейін сіздерге минимум 2 матч ойнаймыз жігіттер. Кестік па? Атак мен тұрып берем сіздерге. Ағаларыңыз қолдап атқан жерде атак тоқтап қалу мүмкін емес. Давайте! Еба! 1 миллион 111 мың. Қоқшында, брадан. Шақмақ сөзің албыратқан беклерді. Еба! Жарып өткен жан баба. Шок, в общем. Кеңнен ашып алқынды. Ауыр тұрмыс езіп кетті. Go, тұрайық қане. Шыдамадың жаның сезіп салқынды. Ел дертінен толып кеткен жан баба. Не мынау, не жігіттер? Қарқалпақ үшін жігіттер, go! Атак! Еба, міне потолок, міне. Айырып отыр ғой, айыр. Алпыс бейің тарқап кеткен уағын. Шо там? Арманларың айланды ма сағынға. Адамзаттың жүрек тұрған жағында. Естелігін салып кеткен жан бабам. Күз алартса туған жерге қау болса. Шок. Мынау, в общем, камерамен стреп. Скоро. Сразу ғой жігіттер. Мен өлмеймен дейіп кеткен жан баба.
сатқанда нелер өтті ойың Қарапақ сыйла, давайте чат жиги, давайте. Смело, тағы да, жігіттер. сатқанда нелер өтті ойыңнан бабама Я жиги, умы, в общем, расы, құдайлығы. Мен, в общем, тағылмаймын, расы, жігіттер. Мынандай қолдап отқан ағаларыңыз бар. Әмесінде сіздер, арқаңызда, сіздердің қолдауларыңыз бәрі өзіңізге, жігіттер. Давайте, go, чаты, всем. Давайте, көтереміз, жігіттер, өзіміздікі. Ета шу шешіп Ета, қарақалпақ сыйла, қарақалпақ шын деп тұр ғой, еба. көздеріңе шаң салған тыныштаудан келіп жетті аң салған халқымыздың қадірі бек Еба. Әулетларың естиді тарих сенен кеш Мә, атың мәңгі өшпейді бабама әулетларың естиді тарих go, еба. Чё там? Міне ғой біздердің балалар, красавчики. Брат, не қыламыз, давам етеміз ба? Тағы да жүзім тастаған екен, Оны көрмей қаппыз қой. Deniz delirdi. Давайте мен чатты ашам, жеге. А так, мен мынандай эмоциямен жеке, в общем, сіздерім дальше давам ету. В общем, зор өтеді, кеттік. Günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan korkmadan kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün, ay benim А так, күттірмеймін, жігіттер. güneş benim, dünya benim, Газеті бір ойнан, тактика, ойын, шоу, бәрін көрсетің, жігіттер. Мирамар картасы. Мұнда, кеттік. Domine edip Сіздер кіріп алың, призовойды айтам қазір, жігіттер. hızını mı kesiyor rüzgar? PUBG аккаунт друзья таста, брат. Тастай, братан. Ha kızım uyuyorsun. Günü kaçırıyorsun. Coş Еба. dalgadan. Қой, братан, не өп кетті? 51. Друзья, тастайым, братан. Неге тастамайым саған? Каз. Кім екен, братан? Мында, жігіттер, мен вообще танымаймын. Мұнда жігіттер айдия. Уз. Пап, как дұрыс тастап, братан? 51, 818, 04, 87, 12. Мен дұрыс дедім, бай дейді. Уз, Java, уз. Мынау кімні? В общем, байланысқа қосып қойып кетті, жігіттер. Давайте, мен матч аштым. 36-тан ойыншы кіріп болды. 643, 62, 90. Мен жасырып үлгермем деп ойладым, жігіттер. Сіздерге ID беру керек. Kulağımda dalga dalga bir Братым бол, иха. Папам бол дешиш. Кидіресіздер. Не, братан, мына ID жазып үлгермесем азыр. Андай, дүлкен нелер кіріп болады. dalgalan korkmadan. Мирамар, жігіттер. ID.
643 Güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün. 4 Bugün benim günüm. Miramar Richter Mираmarга келіп тұрыпты. Жаңа Эрангел болды. Қыздардың шоу ойындарын көрдік, есте қалды ғой. Ал енді. О! Еба. Саламат. Ассалаумағалейкум, брат. Ассалаумағалейкум. О, өзің брат, а? Қарап алсын ғой, брат. Бұндай ма? Біздерден бір стримлерін көтерейік, қарап ал. Вот. Даже мен мына даже стримдегілерді істемей жатыр. Мен вообще шок. Мен танымаймын тура ма? Танымай, просто мен ойланып тыңдап қалдым. ютубқа кіріп отырамын, стримдерді аттай қалғанда. Қара сен ішіп барын қалдым. Омерің бар ең қатты. Еба. Отырамын, соны не қылайын деп. Халықтың балалары болса таң атастан. Ниет береді өссін. Барлығын аметіңіз бар екен. Мына көбінісі ютубқа кірген кезде Қазақстанның, орыстардың стримдерін көремін, бірақ ешбір Қарақалпақтың көрмеймін да. Бар, братан, біздерде жақында скоро андай компьютеріміз барлығын жақластырып, мынандай қылып, ошибкаларын туғырлап, и потом жаңа стабильный стрим енді баставатырмыз. И сізді, в общем, потолон қойып жібердің братан. В общем. Аяқ қол істемей қалды ғой, братан. Скорый шақыруға ұялып отырмын. Қалады. Стримдерге қоймайды. Осылай бір Қарақалпақ бейледі күшейіп тұрған ал. Сенен ішпіз біздерге. Сол. В общем, ертеңнен бастап бәрі жатты. Кетеміз. Өйтіп Java деп жазбағансың ғой, братан. Я шок. Просто аккаунт менікі емес та. Сондай ма? Жақын сатып алдым да. Тазамай тұр аккаунтың. Былай не қылсаң, аккаунт туралы болсын, басқа нелер болсын, поддержка қыламыз ба? А так бізде аудитория жетеді. Аккаунт алу керек басқа нормально. Мен просто дек донат салуға бердім. Сол ғой. Бля, най. Иха. Не ма? Қалай берсін? Болды. Тағы да. Шоманай ма? Братан? Шоманай. Мен Шоманайдан игруға аз, в общем. Шоманай деп естіген өзінен шок боламын мен. Бар екен ғой Шоманайдан да. Бар ғой. Просто стримдер жоқ та, ондай көрсеттім. Ой, шығамыз, братан. Біздерді бәріне шығару үшін әрекет етіп жүрді. Барлығы міне конкретно сөз анық қолап отқан Қарақалпақтар. Бар. Сол стрим болса, пайдасы де. Болды. Бопты. Сау боласың, братан. Онда біздер матчтамыз. Келіп әзетіп көріп қарап демалып отырсың болады. И тағы да не десем болады. Так. В общем, друзьясың ғой, я, братан? Арқайын сөйлесеміз. Да. И ұйқыламаса арқайын сөйлесеміз ғой. Стримнеге машын бұлдай жақсы болар еді. И болмаса телеграм личке берейін ба? Не алабыз стрим, арқайын не алабыз кейін көрем. Я сол, оған шекем. Болды, онда. Стрим алабыз, сен баяның ба? Сау бол, ажа, рахмет, в общем, потолок, в общем, шок, бас деген істемей қалды мына. Жетіп ойлап түсіме кірмеді. Болды. Болды да, сөйлесеміз. От душе. Сау бол. Еле албырап жүрмін ғой, братан. Вот так. Жері, не қыласың ба, ойнайсың ба, братан? Бопты. Кеттік жеге. В общем, кіретін болсаңыздар, Иха брата Шоманайдан екен. Көріп отырсыздар ғой. В общем, мен
не сөйлеп не қоярымды білмеппін даже аяқ астынан мәселен өтірік болғанда мен былай шабуыл қылып өйтіп бүйтіп не қылатын едім мына жерде мен не істеп не қоярымды білмей қалдым жігіттер қазіргі матч Эйхам ағамыздың қолдауында сіздерге жігіттер қазіргі матч топ-1 МВП 100 мың сом жігіттер что там топ-1 МВП 100 мың сом кеттік мә 100 адам болды кірдіңдер ма мен жаңа уәде бердім топ-1 алмасам в общем өзбекский игроклар жоқ в общем потологын қойып тастаған ойыншыларымыз мұнда фаер кенде нелі бір слот тұрады мұнда жайласып алды шығар жібергендерге өкпелемеңдер жігіттер шығар жібергендерге жігіттер өкпелемеңдер сіздер жаңа стримде айтылған 20 слот босатып қойса деп қыздар өтініш етіп сұрады біз тағы да бір ойын көрсете жақпыз деді ал біздер қалай ұят дейміз сонша ойнайтын жерінде ойнап ба мен су ішіп кетіпсің ма жігіттер вообще не болып кеткенін түсінбей қалдым короче мынандай ағамыз олайды деп міне енді жігіттер оянамыз ғой а так көріп жатсыздар ғой ағаларымыздың қолдап отқанларын содан кейін әрекет етпесек в общем нереально жігіттер Зияз Баймұратов кетіп топ-1 МВП 100 мың сом жігіттер сразу ондан тастап береміз кеттік чаты всем удачи $99 бір ойыншы кіреміз админ нені шығарып жібердің жігіттер айтып үлгеретіндей уақыт емес ана жерде ешкімге жамалығым жоқ ол жерде сіздерге түсіндіріп айтып отырмын өзім үлгере алмаймын сіздер қыздардың өтініш етіп сұраған 20 слотында отырып ала бердіңдер не істейсіздер қыздарды Как жігіттер терлеп тұрып тоңаптан ба бір бәле болып кетті короче көзбен жеткізіп беру кейін карта қандай ойнаймыз енді сонша уақыт күткенде енді мен де түсіндіріп аттым ғой осылай нормальные отношения нормально сөйлесіп жатып от душе главное сыйлап жатқанға вот без негатив айтпай мен бұрыннан шығармаймын жігіттер барлығын осылай жақсы сөзбен жақсылап сұрасаңыздар
Eba. Ритба харам емес? Мен істеп жағым, братан. Братан, қойса личный зақта. Үстіне ұйықтан кейін карта құдай кіресе жігіттер жазып қой. Тағы да. Кеттік. Жуа бес команд, ұзынал бойынша. Квест. Пахан. Квест команд ұзынал бойынша. Тағы да. Зона. Анық ба? Сонша ойыншыларына зона сызығындай тұрбаған аңғара. Зона анық. Әсен жүреді. Зато шоу. Азет ойнасы көрсетір. А7, X7. В общем, тағы да кірген жігіттер. Экскурс, Пахан, Элон, Фрозен, Скорпион. Потом аяқ боламын, істемеді, короче. Ой, неге айтып білет өрілме? Олар қашы таусылмайды. Да, таусылмайды білем, братан. Қазір шоу қызықты ойында көреміз. Расы қашын түсінбей қалдым. Шуманай. X77, Акси, Жалата, Ютубека. Енді топ алыңдар, енді ойнаңдар. Атак. Сіздерге топ алып, яғни МВП ең жақсы алың. Болмаса өзіңіз бөлісіп олыстыр ма, өзіңіз білесіздер жігіттер. Ең жақсы әзірде. Жүрек шықпетін тұр ғой. Так. Біздер ондай нагрузканы көтере алмайды екенбіз. Мере, Россия, тағы да. Бұл Пашер. Да, язык, Орен. Тағы да, Жалвата, Авизов, Бека. Так, да. Орен. Мурат Еспорт. Ой! Серьезно, Винсмок жабылып кетті ба? Винсмокта жігіттер, мен өзімді машинада бақып қойған ма? Реакция деген вообще масқара жігіттер, ол ма? Мәселе, өзімді просто қыным ойнаған кезде ұлыма ұстай алмаған ма ойыншыл? Ба, не істей оттың алғырып. Тағы да. Тағы да мына жақтан незе, тағы да бұлай. Махмудов! Алмайге олай, ұрғамыз қазір. Осы Экзе, X77 тағы да мұнда. Зико, таке, Рена, осы. Содан кейін карта болады, іште разы ұсын тауысып олайық, амансаға. Одан кейін өзеп кете ма, не жағдай болып кетеді, білмейміз ғой. Райс. Каф official ойшысы. Махмудовты бар, Газ ойшысы. Қане, қайсы красавчик, қайсы ойыншымызға бұйырады екен. Ол қайтып алың. Өйтіп алың қыздырмас бізге жіктер. Қадалап алың. Қалын Рена, X77 ойыншаны қолдап қорлап отыпты. Балалардың қолына келетін шығар енді, бірақ көп созылып кетті. Қыздарды білесіздер ғой алдың ойында. Ба, нелер қылып тастамады дейсіздер. Так, первый.
Бәрі жақсы ма жете андай нелер дауысым, графика түсіп кетпеді ма? Прям жаңа Винсмок тағы да көреміз кімдер бар екен. Айтмары дегендер айырылып отыр. Жаңа Винсмок. Көрейік қалағыда 23,80 ойынша карта в общем жігіттер қазір ойнан тактика галактика бәрі затты көрсетіңіздер деп бәрін четкий өзі орындап қойып сен алдындағысында жүгіртіп дейсіз зона болып басқасы болып солай болады короче. Қазіргі матчта топ-1 жүзін сом Қазақстанда болса байтур Марста болып кетпесеңіздер болды. Топ смело өз сыйлық беріледі жігіттер. Газ. Канзо. Щиты да тоже мына жақта бар екен. Қана Казаке Замбас бұл пашерс жігіттер. Жылашы команда 78 ойынша. Қыздар деген айырды ғой, бүгін не өп кетті? Бүгін общем ойламағыздар өп кетті. Утелла. Джонни. Ма? Тони екен. Ханзо айып-шет ойыншысы. Өзбектерге беурестер балар. Что там қыздардан помощь сұрап қойтамыз ба деме? Тағы да. Бүгін олар евлеп болмай жатыр. Бұл пашерста қарап тұрмаса керек. 5-ші, 7-ші, 8-ші. Құртела. Тағы да. Зенс. Құртела. В общем, тағы да. Аза. Бутылка. Шумите килоинкас. Кас. Дом, жерге, хала, лос. Зет, родном. Секретный код должен быть известным. Так, так. Бұл пашерство, аза. Тони. Бір қана, бұл пашерство не істеледі екен? Қай жерге дейін тұрып қойылады? Тони нок. Зеус. Командалас оғашын бұзақ аяқта каверді. Ол домның ішіне дейін оқ тесіп өтіп кетуі мүмкін емес. Бір өзі қарап тұрады. Ол тағы да. Ол топ ойыншылар клуб пашерство ойыншыларына қарсы. Кес Зеус.
Kazanmaz. Roza. Tағы да. Көрсетіп қойшы ауызы. 19 команда мола құрамында әрекетленіп отқан 54 ойыншы. Ага, Дасик. Ясно. Девил. Бар екен жігіттер. Кумрати спорттан тоқын ойшарындары. 69. Сейчас поддержки болады. Ішінде мафия бар тоже. Командалар фул аяқта. Медицина қолдануда. Что-то бүгін жүрек сабыласы болды. Деу кетті. Но, Азиз. Да, Азиз. Не, раз. Ага. Barchasi meni nazoratim ostida deb mafiya. Давайте ket. O'sha turib oldi. 3 kill. 17 komanda 48 o'yinchi. Так. Положите. А7, X77. А7'nin de тоже X77'ye байланысы бар ма деймін жігіттер. H5, единственно пика деген ойыншыда бар екен. Тағы да ұзақта. Бесінші командада тоже құтыруда. Ханза. Погнали. Какой? Шубийский. Без команды. Құрамында 39 бойынша. Без команды. Давайте кім топ. Әмесі бір-біріне қарсы топын көрсетуде. О, ойын 94 беді қалай? Қазір. Экватор. Деген ойынша. Да, да. Классик.
Ага, прека. Өзінде. Тоже 11. Тоже 5-ші командада қарсыластан айырылып отырып та 2-2 шамасы бұл жерде қарсылық. Нова. Тағы да. Но қайда отыр? 3-ші нөмірлі команда. Аха, бұл жерде. Нова. И тағы да Асик. 2-6 кеп. Отыр команда жабы. Бұл жерде Экватор. Нақ жағдайында. И кардиналны. Бек. Алға, жеге. Давайте, чат, смело. Бір көтерлік. Енді сол сияқты бегел. Команда қайда? Енді қыздардан да ойын керек. Камел. Зона, в общем, кішіреп. Әмесі. Ортаға қарай. Терминалі да. Зона кіріп барады. Мафия шықпы болады ма? Нейді. Тағы да. Бляк. Ка. Так, в общем, ұсынымды команда. 12 команда, мына картада 12 команда бар деп ойлап. И мафия. Бек. Да, 3-ші номерлі команда вашым қинап болды. 14-ші номерлі командада бір нок бар. Мәде сол 9-ші номерлі команда. Өзі скилі талай деп тұрды. Топ алған MVP, яғни топ алған команданың MVP ойыншысына 100 мың сом жетер сыйлық. Әлбетте, еға осы қолы бар. Осындай бар. 4, 5, 14, 9. Тағы да. О, команда ма? Аха, Лобек-то тоже нок. Это Эверест. Девел. 69. Город спорттың ең алды ойыншылардың бірі. Город спорт білесіздер. Бақсы турнирде қатысып жүрген командалардың бірі. Бұл да. Мына жақта.
Ала жақта былай. Кәне, деген, қайрат, жалал. Мәде соған сұртында қалайым тұтты. Тағы да. Ортат деген ойыншы бар екен. 13 командада. Нукс. Да, қайрат деген 13 нөмірі. Оны алып береміз. Картада жігіттер. Картада үміт барды үзу. Ол үлкен қате қазіргі моментте. Себебі әммеде движение 16 ойыншына бір моментте контроллау. 277. Ева! Жігіттер 277 толықлай ойында. Міне 277 топ алып кетсе, в общем, қате. Бірақ қашын жүзді боласың, қайдым? МКС-ті көратпыз. Екінші номерлі команда Red. Это X77 3 дана ойыншы. Шоу қыл жібератқан. Шоу дұрмам жібератқан X77 мал жібері. Қыздар болғанда шешіп сайтет, бірақ. Нокқа бұлда болды X77. Бірақ ұсыдан топ айдалып кетсе, еба. Мен алдында өзбексіз сөйлетіп. 100 мың сон беру, жектер, мен жүрегіме батат. Раса. Беруім керек. Бірақ,ошым. Олай шығды. Это, бұл қарылпақша бірақ қой, қарылпақша сөйлеп отқан жоқсыз ба? Қарылпақша ойыншылар емес, сіздер де қарылпақ еместер ма, жектер? Милет айыр отқан жоқпан, просто так басы жақтан тек ойыншылар кеп топ алып кетсе, бір түрлі жағдай ғой. Олай ма? Абди. Тағы да өзбекке айтып қояйын, мен соғып атқан жерім жоқ. В общем, картаны көріңіздер, кім қай жақта жайласы болған. Қош. Судан кейін біз қазір деңсейші. Осылар қылсытқа не? Именно сіздер ұқсаған ойыншылар бұларда ішіндегі әз қарылпастан деп. Аз қарылпастан үшін бәрін істеймін деп отқан ойыншылар мұнда. Ойын ішінде. Осылар істеу керек. Ал сіздер қолдауыңыз керек. Көркем. Сіздер қолайса, көркем олар. Еба. 3 дана команда если ұстап қала алмаса, мен қайдам ол. 277-ні. Дейтін кірваған жерін қара. Бура. Жалалата. Тағы да. Канос. ВК. Ошы, мұнда екі Өзбекстан ойыншысы. Жалалата молотқа түсті дегенмен де шығып кете алды. Ой, девил! Жол ашып беріп атыпты, көріп тұрсыздар ғой жігіттер. Судан мафия, в общем, адам бестен егер судан поддержка личный движение топ беріп қойсаң.
Ең паңқалдау ойыншы мафия. Қоя ғой. Жасик, сен де тоже бар ғой. Естетін кәптің бәрін естесің қазір. 2-2. Жасик, МКС против X75. Бәрі өздерінің қолында. Енді 2-2 күштерді теңестіріп алды, өздерін жақсы жағдайға шығарып алған Өзбекстан командасы. Міне, в общем, жақсы жағдайға шығарып алды. Жігіттер, қайта болған олар. Свеча. Серьезно, красавчики! МКС! Еба! Не андай, не бар ғой? Оттың, анеда дәрі бар, жеп алайын. В общем, болмайды мынау. Мен жүрегім шығып кетейін деп атыпты. Еба! Хорош, дига. Атаң ба асап еще. Күні мен қанын қине бермей өтіп тасыш. Еба, бірақ естетін кәптің бәрін естен тұрып едіңдер. Бәрің даусын естіп тұр ма? Чақ. Еба. Ритм болдық қой. Ойбай. Өлтірген жарысар бірған. Бар еді қайтып кетсір, В общем, нереально. Нереальный ойындар болып жатыр жеке. Айттым қысылғаным. Ойбай. Сен жаңа кіре алмай ойыншы емессің ба, Джокер? PUBG деген ойыншы еді, айтпашы кіре алмаған. Болды, адастырған екен. В общем, четко. МКС, Жасик, Марко, Псиша, Клон. В общем, 9-ке бізде МВП қайсыскені қаларым шық. Біздер МВП-ға айтамыз, жинаймыз, сөретеміз. Бөлсе болады ма, қайтеді ма, біздер жұмысымыз жоқ. Ал топ-1 алған ойыншыға біздер жұмысым сыйлығын береміз шекше. Ешқайсы елден, ешқайсы жерден кеміміз жоқ. Давайте жеге, оған жегем. Призын басқасында қолау үшін. Давайте оған жегем 250 лайк торып тұрайық. Сағат 2 болды ма? Лучше злайдың да жеріне кетті жігіттер. В общем, четкий вот. Да, Жасик, Марко, Псича. Аяқ алдыра отпа деймін, топа не алып. Жасик, Марко, Псича, Клон, МКС ойыншылары 9 килл сәмі топ 1. Өкінішке орай, Өзбекстан ойыншылары сонша келіп әрекет етіп жатыр. Топ 2 мен шектелдің мәші болды. 1 килл. Мафия, Стенайн, Девил, Эверест. В общем, 1 килл, топ 3. Алсаңыздар болады, давай. Нотс, Янка, Мура, Старка, бірақ ойыншамыз команда, ал тағы да ойыншамыз
Созымыз келмейді. Қазір приз тапсырама дегенше ойыма уақыт кетіп қалады қазір. Террор, Девил, Принц, Сол. Тағы да бір осы результаттарда. Регион, Экскурс, Криминал, Қайрат, Найт, Кән, КП, Мади, Квадр, Нитро, Кардинал, КР, Файр, Туркил, Генерал, Лидер, Узбек, Аха, Туркил, Инкас, HP. Это, это, в общем, так просто. Килл деген көп болғанса. Ивет қою керек екен, ә? Блуд, Пашер, что там? Алсаңыз болады, топ-топ. 17. Инкес, Альфа, Бухандой, тағы да. Пашер, тағы да. Плай, Ро, Мат, Кингс Пауэр. Алда жерде Джесик, Марго, Псиша, Клон. Келіңдер, МКС. Блак Мура ең көп килға ойынша. Мафия ең жақсы ойынша. Псиша болса яқыр килдап команда үшін керегі топ 1-да алып берді. Алып бермесе таяқ жейін деп тұр еді. Так. Не болып кетті. Brother, Айко, Нора, Жасик. МКС-тен ғой? Тұрыңыз па? Біреу ғана екен. Так. Кеттік жеге. Көрек қане. Қандай олар екен. Кетті ғой. Ассалаумалейкум. Алейкассалам. Қош келдің. Жақсы. Қалайсың? Как настроение? Жақсы ма? Жақсы. Бәрі жақсы. Алмағанда не болады еді? Патрат. Лучше баяғыда топ көре салған жақсы болар еді деген гәп болады еді да. Лучше бастап өліп кетпес болғайды. Давайте яшай. Тоқтат тұр енді. Бізге кімді де шақырып тұр? Кім еді? Псишо ма? Жаңа қасындағы? Псих. Қазір кіреді. Білмеймін ғой. Шақырып тұр. Тағы да одан екен. Опа. Ол келгеннен кейін айтасыздар кім екен. Жасик қайдасың конкретно? Негізгі. Некс район. Қазір қақтасың? Шотам. Некс район шотам байды. Болды. Дым ондай емес, просто қатты данный сұрамаймын, себебі ондай зәнеге араласамақтың жоқ. Неме? Жаңа жерде Vision ойыншысы емес едің ғой? Яқына бір ғой екеу. Қалай бір болады? Бір адам болу қыз емес, жаңа аккаунтпен кел. Жаңа қайсы аккаунтпен ойнадың? Жаңамен кіреді. Ол болмайды да ол. Өтірік болып кетеді ғой ол. Өтер. Меніңше жетер. В общем, кеше жеткеннен кейін мен азанға дейін тағы да отырамын. В общем, кеше шаршадым. И потом бүгін кешігіп қалдым сол сауна. Давайте бүгін ертерек ұйықтаймыз. И потом ертең ерте бастаймыз. Кестік па? Ертең 30-ы. Бүгін уже 30-ы кіріп келді ғой. Ертең, в общем, бір тұрамыз. Меніңше 31 күн демалатын шығамыз, иә. Ертең 30-на деген план деген жетеді. Көп план. Жаңалық көп жеге. Вот, олай. Сен 5 кило ғой да, Жасик. Бірақ МВП кім? Ане Айгел кім қойды? Басқа да. Ендеше маған дәлелеп берем. Айгел болғанда біздер не да? Ба. Өз баламыз жоқ па? Братан. Қазір өзі келеді ғой. Болуын қойдым. Не қылдай? Не подходящий ранг болған жоқ қой тұр. Рахмет потом. Визирите мне ранг, да? Болды, подписал.
кет. Бір карта болса, ертең бассақ жігіттер, мен азын ертең, короче, мен қараңылар ойлап көріңдер, сағат мен стрим сенбіде кеш таярланамын жігіттер. Давай деп отырғанмен бірге, ол жерде қанша движение қолда істейді, сөз де істейді, басқа жақ машин мен әмме жерім істейді. И ертеңге бәрі затты таярлаймын. Ертең, в общем, осы стримнен 2 есе. Давайте жігітше, ертеңге мен 8 сағат стрим қойып беремін. Бүгін ерте ұйықтайық. Только прак болады. Келістік па? Мен ерте ашам. Себебі 30-да жаруымыз керек. Келістік па жігіттер? Так. Тағы болдыңыз мен. Мұның президент оқырайық. Ертең, жігітше, ертеңге тайланайын. Ертеңге 8 сағат прак болады. Тайланыңдар яқшы ма? Жеге. А так сіздердің қолдағаныңыз, лайкыңыз әммесіне байланысты. Давайте сіздер қолдаң. Ағаларыңыз деген қарап тұр. Масқара көп ағаларыңыз. Давайте. Мынау, олар қолдамайтын болса, не істейміз біздер қарап отырып дейді. Не істейміз бро? Сіздердің ойнаса қарайды, даже ойнамаса да жеге. Бірлігіңізге қарайды. Ертеңге четкий болып тайланып, ағаларымызға басылып нелерге тарқатып точно. Тарс ұратын болайық жеге. Қазір қақтың құтыр сағат 2 болды жеге. Мен өзімде даже тағы да 1-2 жұмыстарым. 1-2 емес, бірталай жұмыстарым бар жігіттер. Мен да отырам бәрібір. И сонымен вообще ұйықтамай да қалсам, ертең прак болмай қалуы мүмкін. А так мен сіздерге жігітше 8 сағат стрим қойып беремін ертеңге. Ертең білмеймін. Сіздерге жігіттер, енді еватқалар бар шығар, үшін қолыма хабар жоқ. Сіздер мына каналға өтіп қойың. Мына каналда қазір жаза алмайсыздар, ештеңе жаза алмайсыздар. Себебі стрим басталған уақытта жабылады чат. Ана комментарий деген жерден. Көрдіңдер ма? И жоғарыда описаниесінде группа бар. Сол группаға көресіздер. Группада смело қалеген затыңызды істесеңіздер болады. Бір карта ойнай алмайды. Ойна, братан, сен ғой тек ойнай алмайған. Біреудің сотына тұрып алдың өзің. Біліп білмей. Кеттік па? Жасик, не болды? Томен. Тезірек. Маған телеграм олма. Ондай болмайды да? Короче. МВП кім? Алдыңғы. Мен еске ұлыш. МВП сен ба? Сен маған дәлей аласың ба? МВП кеңді. 5 киломен бес, ол жерде. Сен 8 кило, аны 3 киломен де МВП көттің мүмкін, білесің ғой? Көрма? Маған тезірек дәлесен мен? Скриншот менде жоқ. Ана да бар ма? Қарап көрейін. Братан, ертең сен маған айдиін тастап қой, сен кім екенін біліп алайын, и потом ертең сен қайсы слотта тұрамасың, сол слотта тұрасың. Сен контрол отырам, бірде-бір матч қалдырмайсың, естественно, практиктерін қарап отырамын сен. Жігіттер, ана каналда жаңалықтың барлығы сол жақта смело сөйлесіп отыра аламыз. Сіздер не жазсаңыздар да жауап жазады балалар. Я болмаса мен де жазамын. Если мен ұйықтап отқан болмасам. Ертең барлық қандай акустарды әмме жағын өзгертемін деп. В общем, жару керек. Ондай жазып қойған жоқ. Мен стрим аз ғана қараған жерің болса, қыздар сорап жатыр, 20 слот деп. Сен алсын, ол жерге бардың. Стримді айтылды, сәл аз ғана алды қарап өттіз. Не болды? Қаз, басайтан. Брат, бұл күттіріп деп тұр ғой. Нені күттіріп жаттың, братан? Окей. Да, кірді. Қаз кіреді. Өзім кіремен дейма.
Себебі сен келіп тұрып мен МВП алдым деп кете берген де қате да. Себебі сен МВП алдым деп айтқаныңда да командаласын есту керек сен. Атың өзгерткенмедің бе тағы? Мынандай екінші рет. Короче, жаңа аккаунттан мына кек бала берген ба сондай. Сөйтіп, таза аккаунт ашып жібердің ба, не қылдың бұнда? Таза аккаунт ашып қаттан өзімнің кланның атына ойнадым. Мынау жаңа ойнаған аккаунтың ба клан не? Ава. Скриншот бар. Тастап қой телеграмға. Білесің ғой? Кеңі карта бала ма? Я В общем, сағат 2 тағы толға берсем, в общем, қазір 3 дегенмен 4-ке қарай кетіп қалады ол. Жасық, сөйші. МВП-ң бар екен бұнда. В общем, не істейсіздер онда? Конкретно, мына жерден мәселен жасық сен сөйші алып тұрсам, и потом мұнда... бөлсеміз деп қой берген. Жасық сен өзің айтып отырсың ба? Анам айтады, короче. Болды, сен мені МВП алған көріп тұр ба? Бірақ командаласын естіп керек мына жерде. Енді МВП алғанда да естім, командаласын қызықты емес сенің оған. Просто біреусін аламын деп кетіп қалсаң да болады. Қалегенім, бөлшесің ба? Келесі жоқ қой мынамен. Болды, қалегенім. Келесі жоқ қой қайын. Болды. Онда қалыптың алдым да. Короче, онда не істеймін? Біреуісі картаны сапырайын ба, или екіңізге бөлек-бөлек тасапырайын ба? Жасиктің өзіне тастай берің, кейін өздеріміз бөлісіп ала береміз. Сондай ма? Болды. Псиші сен қай жақтансың? Қай жақтансың? Ожелі. Желі? О желі көйіп баратыр. Желі көйіп баратыр. Так, қазір мен айтып кетейін. Тағы да. Жасық, ешқайда тастан шайтымыз. Ауызша айтсаң, тастап тұрам. 86-00. Аха. 33-29. 33-29. Тағы да. 51-47. 51-47. 33. 33. 35. 33, 35 па? Яқ, 33. Тұрғалиев, Юсуп па? Ава. Картаңа түссе сен қазір айтыласың ба? Түссе деп? Қазір, ава. Көрші. Ет тастамадым. Мен онда тастадым саған қазір. Енді көрсең болады, кетті. Ава, түскен. Қанша түсті? 100. 100 ба? Удача. Өзімде 48 бар еді. Рахмет, адушы. Болды, сау болыңдар, кеп тұрыңдар, жүреміз. Смала. Главное, сыйласы толсаңдар болды. Рахмет. Удача. Болды, өмет ал. Стримге өмет. Болды, пока-пока. Біршімалар. Жақсы. Красавчики. Пока. Давай. Жігіттер, көрдіңдер ғой? Лукас, Райан, біреуі бұл желі. Көрдіңдер жігіттер? Өзіміздің Қарекең балаларына беріп атып, тырс. Қарекең дегенде Өзбекстан деп, мен айыротқан жерім жоқ. Ана жерде Өзбекстан ағана береттім. X77. Лишний гап шығарастырмай, шығалмайсар, маған пофиг. Айтылған гап, айтылған уақыт біздер. Мынандай жерден мынандай береміз еді, мынандай жерден мынандай береміз еді. Если 300 лайк ұрылғанда, каждый матчқа мың ол берілетеді. Алмады. Соған қарамай да призовы беріліп атып, жігіттер. Тұру керек, бірлік көрсету керек. Лишний негатив, мына ол көре алмайтындар, кішкенде андай. Таракалдардың гапы ғой. Күш бар дейді ғой, қазір гапты. Ешбір тұрмайды. Давайте, жеке, түсем. Пока-пока, сөйлесеміз, Дұшы бүгін оршым басқаша күн болып. Ағыр жүрдіңіз ғой. Патолог болды, оршым сізден, патолога сізден. Баршаға рахмет, жігіттер. Дұшы, уақытыңызға. Ертеңде көріскенше.
в общем, стрим. Тағы да 30 стрим болады ертеңге. Жігіттер, телеграм канал білесіздер ғой, сол жақта, иә. Сол жаққа жазыңдар, қазір чат ашылады, басқасы ашылады. Тағы да ойласып, өтек, не қылайық деп жазып отырсаңыздар болады. Смело. Сіздердікі канал и Каракалпак болып тұр ма? Стан дегенді қосып өтсеңіздер, группаға өтіп кетесіздер. Жоғарыда описание тұрып тұр. Солай жігіттер, короче. Білесеміз. Сол жақтамыз. От души. Админ. Ритбамын ғой, братан. Біртүрлі естеді админ деген. Барлық. Же. Пока-пока. Әр жерде тағы. Олар тоқса. Көрінгенде төбең таудай сүлдерлі, ала көзің қорқытпаған кімлерді, шақмақ сөзің албыратқан беклерді, бұздыманын жарып өткен жан бабам. Нәмәрт достар кеңнен ашып алқынды, ауыр тұрмыс езіп кетті халқынды, шыдамадың жаның сезіп салқынды, ел дертінен толып кеткен жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Бейің тарқап кеткен уағында, арманларың айланды ма сағында, адамзаттың жүрек тұрған жағында, естелігін салып кеткен жан бабам. Көз алартса туған жерге қау болса, көкірегіңді керіп бардың жау болса, жер бетінде қара қалпақ сау болса, мен өлмеймін дейіп кеткен жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан жан бабам. Ту сыртыңнан атқанда, достар елін сатқанда, нелер өтті ойыңнан бабама. Шешіп көксіңе қам салған, достар болды көздеріңе шаң салған, тыныштаудан келіп жетті аң салған, халқымыздың қадірі бекем жан бабам. Ауладларың естейді, тарих сенен кешпейді, атың мәңгі өшпейді бабам. Ауладларың естейді,
atın мәңгі өшпейді бабамнан. Қара қалпақ болғалы, ел атағын алғалы. Не көрмеген қарекең деген мақал бар екен. Түркістанның елінде, Туранның байтақ жерінде, 40 рет жасап 40 көшкен, 40 рет жанып 40 көшкен. Әлсіреп кейде жанланып, ай балтасын қолға алып, намыс үшін тірескен, өмір үшін күрескен. Жер ұшырған қамбақта кейде мәкіннің таппай жазаланған құдайға, тетіне болған оңайма толғаны көшкен Дунайға. Балқаның биік ойларын, еділ жайық бойларын, Кавказдың шығыс арқасын шиқылдатты барбасын, сеніп баба аруаққа тарған бұлттай әр жаққа. Көшеден арман қалмады, белде дәрман қалмады. Өткермей тыныш бір қысты, өмір үшін қырқысты. Елдерден елге ауысып, көпшілігін тауысып, тынышлық көрмей жаһанде, қуысқан ата мекенға. Құтылып қырғын қамалдан, мекенін тауып дем алған, айынғы қара қалпақтан сақланып қалған ұрпақ бар. Мәкәнін тауып дем алған, айемгі қара қалпақтан сақланып қалған ұрпақ бар. Сақланып қалған ұрпақ бар.